Таразға, құзырлы орындарға хабарласып, мен құзырлы орындар тауып алдым. Бекарыс өте қауіпті ақын болды ғой енді. Киллер. Дәулеткерейдің бірден тарпа бас салғанына сәл іштей жиырылып қалдым да. Осы сендер айтсаң, төбелесіп қалмайсыңдар ма? Бір-бірлеріңе бір қаттайып жатасыңдар ғой. Бедірейіп тұрып маған сәлем бермей кетті. Соны ұрдым жаңа. Сол жерде біз Мұхамеджанға қастандық қылдық дейді. Мұхамеджан Тазабеков көп айтыстардың басшылдығы. Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар. Айт Страйк бағдарламасының кезекті саны бүгін бізде қонақта. Айтыс өнеріне айрықша қолтаңбасын қалдырған жалпы айтыстың реформаторы деп айтып жатамыз. Белгілі ағамыз Мұхамеджан Тазабеков. Аға, қош келдіңіз. Рахмет. Қош келдіңіз деп айтамыз ба, білмеймін енді. Біз Стамбулға келіп отырмыз. Жалпы айтысқа ғана емес, Айт Страйк бағдарламасында бүгін енді реформа еніп отыр сіздің арқаңызда. Өйткені Айт Страйк ұжымы бірінші рет шетелге шығып, осындай бір инклюзивті сұхбат жасап отырмыз. Халықаралық проекті. Иә, халықаралық жобаға көтерілдік. Құрметті ағайындар, құттықтап қойсаңыздар болады. Жалпы Түркияда тұрып жатқаныңызға, оның ішінде Стамбулда тұрып жатқаныңызға бір үш айдан астам уақыт болып қалды. 6-7 ай болып қалды. 6-7 ай болып қалды. Енді турист болып кеттіңіз, бұған дейін жұмыс бабымен келіп кеттіңіз. Енді тұрғылықты жергілікті адам ретінде, осында тұрып жатқан адам ретінде осы 6 айдың ішінде не түйдіңіз жалпы? Енді қазір біз шығармашылықпен келдік қой. Кітап жазып жатырмын, біраз өткен өміріміз саралап, жаңа тың идеяларды пісіріп жатырмыз. Сондықтан ақынның көзімен қараған кезде көп нәрсе бәрібір басқаша сабақ береді. Мысалы, бұл Стамбул кешегі Шәкәрімнің келіп талай діни ғұламалармен араласып кеткен жері. Бұл біздің өте көп деген дана данышпандарымыздың тоғыз жолының торабы болған жер. Сондықтан Стамбулдан бірінші кезекте жеке тұлғаның, еңбек адамының, мысалға, несін байқайсың. Әр адамның бір өзінің орнын білу деген сияқты. Иә. Yeah. Мысалы, бір таксисті қарасаң, өзінің орнын біліп жұмысын жасап жүреді. Бір кебап пісіретін адамды қарасаң, сол азаңнан кешке дейін өзінің тірлігін қайтсем, жетілдіремін, соны қайтып жоғарғы деңгейге жеткізем деп жүреді. Әркім өз басымен әуре дейсің ғой. Тіптен мына ауданда тұратын адам келесі ауданға жылдап, 10 жылдап бармауы мүмкін де. Неге? Өзінің қызық шаруасы бар, сол жағдаймен айналысады. Енді біз қазақ кішкене көшпенділік қанымызда болғасын ба, кейде түк бітірмесек те көп кезетін сияқтымыз. Былай өзімізге қатысы жоқ тақырыптарға көп кіріп кететін сияқтымыз. Осы нәрселерді қазір мысалы жастарға өлең қып, мақала қып, пост қып жазып, өйткені қазақ баласына не керек, әлемнен не үйренуіміз керек, сол нәрсенің барлығын елге алып баруымыз керек қой. Мына Түркиядан да осы үйренетін көп дүниелеріміз бар. Сосын бізде кішкене намыстанбайтын нәрсеге намыстанып, намыстанатын нәрсеге намыстанбай жатамыз ғой кейде. Мысалы, тойымызды бір дұрыстап өткізе алмай жатсақ, немесе бір баушарбағымыз дұрыстай алмай жатсақ, соған намыстанамыз. Бірақ ішкі дүниеміз реттелмей жатса, бір туысқанымызбен 10 жыл араласпай жүрген болсақ, немесе әйеліміз бізге сыртымыздан ренішті жүрсе, соны реттеуге асықпаймыз. Бірақ 10 жыл бопты біздің әулетте бір той болған жоқ, соны жасап тастайықшы деп соған асығамыз. Осы жағынан алғанда мына Еуропаның тұрғындары, мына озық елдердің, дамыған елдердің дәл керек нәрсемен айналысуы осы бізге қатты бір қажет сияқты көрінеді. Осы нәрселерді байқаған кезде риза боласың. Сол сияқты енді ақындық көзбен қараған кезде ең басты бір байқалатын нәрсе осы түріктерде. Енді бұлардың да мақтанатын адамдары жетеді ғой. Yeah. Бірақ шын мықты адамдардың бір мақтанбайтынын, күмпілдемейтінін көрген кезде сүйсінесің. Жай бір 10 кітап жазып тастаған адаммен мен бір 6 айдай араласып жүріп, соның 10 кітап жазғанын білмедім. Таңғалдым. Мешітке бірге жамағат топ намаз оқып жүрміз. Оны біреу айтқан кезде бар, бірақ білдім да енді. Мүмкін біздер сол алғашқы әңгімен 10 кітабымыздан бастауымыз мүмкін да кейде. Иә, yeah, иә. Yeah. Осында ағаң едім, жазған 10 кітабым бар деген дейді. Иә, осындай бір қызық сәттер адамға әсер береді. Соңғы жылдары мынау әсіресе өнер адамдарының Қазақстаннан Түркияға қоныс аударуы бір трендке айналып жатыр ғой. Yeah. Оған интернетте де халық дабыл қағып жатыр. Бұлар неге ақшаны сыртқа құйып жатыр? Не ағып қолдарына сәл бір тиын тебен түссе шетелден ұялғыш болып кетті. Бұлар елін сатқандар, үйткендер, бүйткендер деген сияқты. Бұл осы шетелге көшу, шетелден баспана алу деген сияқты дүние бір қазақ үшін қорқынышты тренд емес пе? Түбінде зиян алып келетін. Енді оның пайда зиянын дәл өлшеп айту қиын, бірақ бұл заңдылық, енді бұдан ешкім қашып құтыла алмайды. Біздің қазір қаншалаған адамдарымыз
dünyanın tükpür tükpüründe jür. Kide renjiyimiz ya, misalga kırgızlar eñbektenip sırttan eline investiciya kirgizip jatır, özbekler alemnin kay tükpürüne barsan jumış jasap jatır dep. Kazak da bir jerge barıp jumış jasau üşin investiciya keltiru üşin birinji baru kerek, körü kerek, koy. Bizdiñ misal bolaşakpen bargan kız jigitterimiz ne alıp kelip jatır elge? Akşa kelmese de bilim akelip jatır, ideya akelip jatır. Sol sıyaqtı biz kazı eşkimnin aldın jabalmaymız, sebebi alemderdegi şegaralar aşıldı. Ақпараттар ашылды, бір-бірі жайында адамдар ақпаратқа қанық. Сондықтан қазір ол Түркияға емес. Енді Түркияға бірнеше жұлдыздар жарнама жасағасын, қазақтың көбі бір Түркияға барып жатқан сияқты көрінеді. Дубайға барып жатқан адам одан да көп, Еуропаға барып жатқан адам одан да көп, Оңтүстік Кореяға барып жатқан адамдар одан да көп. Сондықтан бұл үдерісті біз жақсы жағына пайдалануға тырысуымыз керек деп ойлаймын. Тек сол елінен тапқан ақшасын тек қана шетелге барып жаратып, ішіп жеп қайтатын адамдар емес. Сол шетелге барып, кәсіп үйреніп, білім үйреніп, жақсы адамдармен қарым-қатынас орнатып, және соның игілігін елге алып келсе, міне осы адамдарды бағалауға болады деп ойлаймын. Ал бірақ қазір бір Солтүстік Корея сияқты есіктің бәрін бүркеп алып, ешкімді шығайда шығармай отыратын уақыт өтіп кетті ғой. Жақсы түсінікті. Айт стрек бағдарламасына ойсайық, аға. Жақсы. Көріп жүрсіз жалпы бағдарламаны? Көріп жүрмін, барлығын көрдім. Кімнің сұхбаты өзіңізге ұнады? Әрқайсысының енді әртүрлі несі бар. Мысалы, мені өзіммен айтысып өскен, жүрген адам болғандықтан, жаныма жақындауы мысалға, немесе Ринат қазіргі кезде елдің аузында жүрген азамат болғандықтан, оның да пікірлері қызық. Әрқайсысының өзінің бір орны. Әркім өзімен қызықты. Сіздің айтыстарыңызға тоқталайық, аға. Жалпы Жамбылдың, Тараздың мектебі осы айтыскер ақындардың бір аса қуатты өкілдері шыққан мектеп қой. Сол архивтерді қарап отырсам, Жамбылдық ақындардың барлығы бір домбырамен шығыпсыздар сахнаға. Өркөшіз жығылатын мен емеспін, артына ілессем де атаңдардың. Өлеңнің өріп келдім орамдысын, ақынға одан асқан бақыт бар ма? Халқыңның арқаласа бар алғысын. Сойғансың деп мың жерден айтқан менен бәрі бір Шырымбекті мезетпейді. Сонда Таразда домбыра дефицит болған ба, қандай заман болған? Сіз ұстап шыққансыз, артынан Әзімбек аға ұстап шыққан, Шырымбек Қойлыбай ұстап шыққан, Келеш Шыпов, Ахметжан Өзбеков ұстап шыққан. Әлде ол бір ерекшелігі бар домбыра ма? Баяғыда 95-96 жылдары мен ыңғай айтақынағаның шапанын киіп шығатын. Себебі неге дегенде, біріншіден сол кездегі ең мықты шапан болатын сол. Қызыл шапан. Қызыл шапан, өрнектеп тігілген. Екіншіден енді біз жанымыз жақын адам болғасын, жаңағы, ой, мынаны сен киіп шықсаш деп аға айтады, өзі көлемінде шапшақ болып қалады. Сол сияқты себеп қой, барақ бұл домбыра ол менің домбырам еді басында. Негізі сіздікі? Иә, менің домбырам еді. Мен оны Жамбыл облысының 60 жылдығына арналған айтыста Шырымбек Қойлыбаевқа сыйлаған. Сосын Шырымбек ағасы Әзімбекке берген. Қолдан қолға кеткен еді. Енді Жамбылдың атынан мен айтысып жатқанда сол домбыра теледидардан көрінді. Кейін Шырымбек сол кездерде суырылып шығып Сырымбектің қолынан көрінді. Кейін Әзімбек ағаның қолынан көрді. Оның үстіне көзге түсетіндей Алматыдан арнайы жасалған домбыра еді. Сонымен ол бір сондай ой қалыптастырды да, бәрі бір домбырамен айтсама дегендей. Сіздің айтыскер ақын болып қалыптасуыңызға ұстаздарыңыздың үлкен рөл атқарғанын білеміз, естіп те жүрміз. Жалпы Айтмұхамбет Исақов ағамыз бар, Исақов қой, Шорабек Айдаров ағамыз бар, Әзімбек Жанқұлиев ағамыз бар, Серік Қалиев ағамыз бар. Бірнеше ұстаздарыңыз сіздің қалыптасуыңызға үлкен енді рөл атқарды, еңбек сіңірді. Жалпы осы айтысқа команда болып дайындалу дұрыс па, дұрыс емес пе? Кейде мынандай бір пікірлер айтылып жатады. Ол өзі де болайын деп тұрған адамның бір табиғи қолтаңбасын қалыптастыруға зиянын келтіреді. Әркім бір стильді тықпалап, ертең талант болатын бала өзінің жолын таба алмай қалады деп жатады. Жо, менің ойымша команда болып дайындалудың өзі әрдайым нәсіп бола бермейді ол. Ол кейбір бір айтулы айтыстарда, айтулы тойдың алдында мүмкін бәрінің басы бірігуі мүмкін да. Бірақ көбінде айтыскердің бойындағы белгілі бір қасиетіне белгілі бір адамның әсері тиеді. Біреу өлеңді дұрыс құрастыруына әсер етеді, біреу оның әртістік қырының, біреу халықпен жұмыс жасау, біреу психологиялық дайындығын пісіреді дегендей, мысалы әрқайсысы. Мәселен, Әзімбек Жанқұлиев ағамен біз жақын туыспыз.
bir ауылда bir көшөдө көрүшү турдук. Сонтан жалпы мен әкем ақын болса да, нағашыларым шешем болса да, айтысқа бурылуумун жазуучулукка эмес, жазбахындыкка эмес, айтысқа бурылуумун негизги түрткүсү Әзімбек ағам. Өйткөнү сол кісинин өнөрү, сол кісі айтыстан жеңимпаз болуп келгендеги ууду, сонун барлыгы бала көңүлдө оятты. Бирок Әзімбек аға қалада турду да, биз күндөлүктү бирге араласамагандыктан айтысқа барып, айтыс сахнасынан табышкан Айтмухаммет ағам менен мен жакын болуп калдым. Сөйтип Айтмухаммет ағамдын боюнда үлкен педагогтук касиет бар. O kisi bala men bala bo oynap jürüp sağan akındıkты üyrөтөт. Osı köbünde biz bir mektepter aşamızda balalardı klaska kamak koyup dombıranı ustap, partağa taqtağa jaña ölen kurastırıp üyrөтөмүз ғой. Osı nerseden adam tolukkan ülken tulga akın bolup kalıptasu kıyın. Al Айтмухаммет ағанын әдісі қалай болды? Ол мен тәрбиелеп жүр деп мен ойлаған жоқпын. Мен ағаның қасында қыдырып жүрмін деп ойладым. Ол мен балық қалып кетеді, сол жерде өлең ұйқастырамыз, ақындық туралы сөйлесеміз, көлде жүріп, немесе шөп шабуға барамыз, сол жерде жүріп, кешке айран ішіп отырып, тапшанда отырып әңгімелесіп, мен қалай ақындыққа, қалай өлеңді ұйқастыруға, қалай қарсыластың қасқа бағын бағуға үйретіп жібергенін білмей қалдым. Осы педагогтік деген қасиет сол. Баламен бала болып жүріп, адамның жолын ашуға себеп бар. Ал Серікқалиев мысалы ағамызды ертіп бардым. Серікқалиев мен кішкене ауылдан бұйығы болып ашылмай тұрған кезімде мен топқа салып, біресе мына беташарға, мына тойдың арнауын айтқызып, әртүрлі орталарға мен ертіп барып, кәдімгі жұрттың алдында бетімнің ашылып, ақындық жаңа қуатымның паш етілуіне себепкер болды. Шорабек ағамыз болатын болса, ол енді үндемей жатып ап ойлануға машықтандырды. Әрқайсының өзінің әсері болды. Мысалы, Есенқұл ағамыздың өзі, біз енді көп жерден паш етіп айғайлап айта бермейміз. Көбінде аға жұртқа жазба ақын ретінде танылғандықтан айтыскерлік қырын ашып айта бермейміз ғой мысалы. Осы 2002 жылы Мұхаммеджан аға, сіз бір айтысқа шығатын кезде Жүрсін ағаның бір сөзін естіп қалдым. Екі ақынның екеуі екі ақындық мектептің көшбасшылары деуге болады. Мұхаммеджан Тазабеков болса, Жетісу өңіріндегі айтыстың бүкіл үлгілерін бойына сіңіріп жүрген үлкен дарынды ақын. Сіз де айтыпты да. Енді Жетісу ақындар мектебін былай қарап тұрсаңыз, ар жақта Әбікен Сарыбаевтардың мектебі бір бөлек. Мына жақта Есенқұл ағаларымыздың мектебі бір бөлек. Мына жақта жаңа оразалылар қалыптасып шыққан мектеп мүлде бөлек. Жетісудың өзінде 3-4ке бөлінетін мектеп бар екен да. Сіз осылардың қайсымен етене жақын болдыңыз? Мен 90-ші жылы Есенқұл ағаны іздеп келдім. Ұзынағашқа. Ұзынағашқа. Сөйтіп 90 ол кезде бір екі қабатты үйде тұрады, өкіметтің үйі. Сол үйде жатып, ағаның қасында 3 күн, 3 түн жатып әңгімелестім. Сөйтіп ол кісі маған өз өзінде бір жағынан қызық болсын деп Шорабек құрдасына қарсы дайындады мен сол жерде. Сен ерте ме кеш пе сонымен айтысасың. Бірақ айтқан айдай кеп, екі айдан кейін Шорабек ағамен айтысасың. Жамбылда жүрсіңдер олар біледі ғой. Иә, бәрібір Жамбылда жүрсің айтысасың деп. Сөйтіп Шорабек мен құрдасым деп, оның мынандай әлсіз жері бар, мынандай күшті жері бар деп мен дайындаған есімде. Сөйтіп белгілі бір дәрежеде Есенқұл ағамыздың сол одан кейінгі уақыттарда да қасында ілесіп көп жүрдік. Енді әрине мына Ахан Әбдуәлиевтар сияқты, Ермек ағалар сияқты етене болмасақ та көп қарым қатынаста болдық. Содан студент кез келген кезде де студент ақындар болса Мұхаммеджан маған ертіп кел дейді. Мен қазгудың бір студент ақындарын ағаның үйіне ертіп барып, сөйтіп Жетісу мектебінің өте көп әңгімелерін сол жерде жүріп үйрендік. Бірақ маған Жетісу мектебінде ең үлкен әсер еткен адамдар Хамза Екебаев. Полковник ағамыз болды ғой, Сүйінбай мен Қатағанның жырын айтатын. Сол кісі арнайы шақыртып, 1 май деген ауылда тұрады, Ұзынағаштың бер жағында. Сол жаңағы қасына алып жүріп, Әлімқұл Жамбылов ағамызды қасымызға алып, күндіз түні той жиын болса, сол жерде жаңағы өнер жырымызды айтып, естіген аңыз әңгіме жырдастандарды айтып, бала көңілімізді әбден семіртті. Яғни Жетісу мектебінің жинақталған таблеткасын беріп отырды да, соныменен айтысқа ол кейін азық болды. Сондықтан мен Жамбыл мектебінен төлеп ұшқанменен, кейін Жамбыл киносына түскен кезде, Хамза Екебаев, Есенқұл Жақыпбеков ағаларымыздың қасына ілесіп жүрген кезде Жетісу мектебінің де шарапатын көрдім. Сол кездегі ақсақалдардың да етегінде өстік, ғибратын алып. 91-ші жылдары енді айтыстың көгінде жұлдыз болып тұрған ақындар мүлдем басқа еді ғой енді. Иә. Сізге олардың беретін бағасын тыңдасам, сұхбаттарын көрдім, газеттерден мақалаларын оқыдық. Жаңағы мен сөзімнің басында айтып отырған Мұхаммеджан айтысқа үлкен реформа әкелген реформатор ақын деп айтқандар да бар екен.
Мухаммеджан айтыстың табиғатын бұзып, заготовка жазуды алып келді. Яғни біз өлеңді қар өлең сияқты төрт қатарымен айтатын едік. Өлеңді жаңағы образбен берем деп ұзын салағылаш шумақтарды алып келген Мухаммеджан деген пікірлер де бар екен. Қайсының пікірі? Енді әлбетте оң пікір берген адамның пікірі жағымды болуы мүмкін, бірақ сынап жатқандардың пікіріне қалай қарайсыз? Жоқ, екеуінде де шындықтың үлесі бар ғой. Себебі, тура біздің айтысқа қосылуымызбенен Қазақстанның тәуелсіздік алған кезі қатар келді. Сөйтіп, адамдардың көзқарасы, көрерменнің талап өзгерді. Себебі, мына жақтан шоу-бизнес дамып жатыр. Мына жақтан тәуелсіздік еркіндік бергендіктен тарихқа, өмірге, көп дүниеге басқа көзқарастар келді. Ал оны сен төрт жолменен бір шумақпен отырып, сәтті жеткізу оңай емес еді ол кезде. Ел басқа бір қажеттіліктерге қажетін туындату керек болып жатты. Сол кездерде жаңа ізденістер пайда болды. 12 қатардан, 10 қатардан, 20 қатардан қайтаратын шумақтарды жазу керек болды. Жаза бастадық. Жаңағы желісін ғасырдарды жел үзбеген тарихтан тағылымды егіз көрем кеше кенесары тұлпарына доңыздың басқан шөбін жегізбеген десең осымен бітейді. Ары қарай тектіліктің үлгісі зере жеміз құнанбайды дәретсіземіз беген атаның бойындағы тазалықтан абай туды тектілік негізбенен азғындап жүрген пенде азба бүгін торқа киіп мінсе де семізденен былғанған бұлақтар кеп құйғанменен кінә артпайын халықтай теңізге мен осынау аурудан айықса деп 124 пайғамбар еміздеген сол кезде ғана шумақ толыққанды болатын болды да сөйтіп оған халықтың да ықыласы тура келіп біз осы бағытты кеңірек дамыттық бірақ бұл расында да кешегі төрт жол төрт бір шумақпен айтылып жатқан дүниелерді өзгертіп жіберді бірақ бізден кейінгі шыққан жастар оны одан бетер ары қарай дамытып алып кетті 95 жылдан 2002 жылға дейін бір ақындық өнеріңіздің бір дәуірлеп аспандап тұрған уақыт екен сол кезде сөз саптауыңыз айтысқа психологиялық тұрғыдан да басқа тұрғыдан да дайындығыңыз өте жақсы болған екен былай қарап отырсам айтысқа 40 ақын қатысса 40-тың 39-ы сізге қарсы дайындалады екен. Сіз 39-ға қарсы жалғыз өзіңіз дайындалады екенсіз. Өйткені неге? Мұхаммеджанды жеңу ол кезде абырой, Мұхаммеджанды қалайда сүріндіру біреуге тез бедел алып келеді. Осы жағынан 39-ға жалғыз өзіңіз қарсы дайындалу бір психологиялық тұрғыдан бір салмақ салған жоқ па? Бір адамды қажытып жібермей ме? Әлде бұл сақ жүруге, тиянақты жүруге бір адамды шыңдай ма? Бірінші кезекте оны біз табиғи сол кезде болу керек заңдылық деп қабылдадық. Сен ана биікке шықтың, енді сол биігіңді, абыройыңды елдің алдында жеңімпаз болып жүрген қалыңды сақтап тұру үшін, сақ болып кәдімгі төрт аяғыңды тең басып жүруің керек. Бұл өсірді. Бұл тек қана ақын ретінде өсірген жоқ, бұл азамат ретінде өсірді. Бұл сабыр қылуға, шыжбаланбауға, жалпы кез келген сынақты дұрыс қабылдауға үйретті. Себебі неге? Бізбен айтыс болады, қарсыласың мен екеуіңе баға кейде әртүрлі берілген кезде халық шулап кететін мына жақтан. Немесе сол кезде егемен Қазақстан, жас алаштарда дүркін-дүркін мақалалар шығып жатады. Міне осы нәрселерге дұрыс көзқарас қалыптастыруға сол кездегі ағаларымыздың маған үлкен пайдасы дейді. Мысалға 39 ақын егер дайындалып жатса соған қарсы дайындалу үшін егер сен өзіңмен өзің қалсаң онда жасып сынып кетуің де мүмкін да бірақ сол кезде сынбай одан ары қарай бекем болуымызға мысалға Мырзатай Жолдасбеков ағамыз кабинетіне отырғызып қойып өткен кеткен тарихтан бүкіл психологиялық тәжірибесін төбемізден төмен қарай құятын Қайролла Ғабжәлелов деген экономист болғанмен өзі бизнесмен үлкен қаржыгер адам болғанменен мысалы ұлттық теңгеміздің авторы ғой енді қазір тарихшы ретінде де көп еңбек сіңіріп жүр ағамыз сол кісі мысалы үйін алып кетіп баптап көлігіне салып алып былайша айтқанда түске дейін арасанға апарып түстен кейін тауға апарып дегендей бүкіл стресстерімізді тазалап дух беріп қазіргі тілмен айтқанда мотивация беріп алып жүрді Қошанзарлиев деген өзі сері өзі жырау өзі журналист ағам бар мысалы сол кісі де менің бүкіл бабымды жасайтын яғни адамның қасында бапкері ақыл айтатын ағасы мотивация беретін ортасы болса ол 39 емес 390 адамға қарсы дайындалса да мысалы қазір жұрттың барлығы мессиға жұрттың бәрі рональдо қарсы тәсілдерді ойлап табады. Соған қарсы Роналдоға қарсы жүйрік адамды, Мессиға қарсы қуатты адамды қояды, бірақ сонда да Месси болып, Роналдо болып келе жатыр ғой енді. Сондықтан яғни команда жұмыс жасап жатыр.
Роналдо мен де Месси мен де айтыскер ақындарда көбінде осы жетіспей жатады. Көбінде айтыскер ақындарда бір қолдайтын, қуаттайтын, марапаттайтын бір ортасы болады да, бірақ оның кемшілігін жетілдіретін, стрессін кетіріп, жаңағы қандай да бір депрессиясы болса, бабын жасап ем тауып беретін адам табылмай қап жатады. Әлгі Мұқағали атамыздың жігітінен қазақтың достап алмай қызда болсаң Фариза мен саған мұңшағамын деген сияқты төңірегіңде мұңшағатын дос табылмай қалуы мүмкін кейбір жағдайларда. Себебі басыңда күн тұрған кезде дос көп болуы мүмкін да, сәл сүрінген кезіңде көлеңкең таппай қалуы мүмкін да. Сондықтан ол өсірді деп ойлаймын, немесе айтыскерліктен де басқа қырларымның ашылып кетуіне себеп болды. Себебі сен дүбірді көрген кезде, оң жақ сол жағыңнан сені тықсырып келе жатқан топты көрген кезде сен не істейсің? Шығып кететін басқа жолдар іздей бастайсың. Сөйтіп ол түптің түбінде менің телеканал ашуыма, менің масс-медиаға жұмыс жасауыма, менің басқа да жастардың ортасында мотивациялық лекциялар беруіме алып келген бір бәсеке болды деп ойлаймын. Айтыстрек'ның соңғы сұхбаты аға Шөребек Айдаровпен болды. Сіздің алдыңызда Шөребек Айдаров ағамы сұхбат беріп, біраз естеліктерін айтты. 90 қай жыл екенін ұмытып қалдым, қазір ол видеоны қайтадан көру керек. Елдің күйі жоқ кезде мен Таразда, базарда жүрдім, сонымен айтысқа дайындығы жоқ. Сонда Мұхамеджан мені Алматыға алып, машинамен алдыртып алып, санаторийге жатқызып, жағдайын жасап, сөйтіп біраз айтысты емін-еркін көрсетуіме Мұхамеджан біраз үлесін тигізді деп айтты. Енді ол жерде жұрттың бәріне келіп жатқан жалпы кризис ортақ қой. Иә. Сонда сіздің жағдайыңыз сол кезде неге ерекше болды деймін да мен. Мұхамеджан жүрген жері өте бір ақша болды деп айтып отыр да Шөребек ағамыз. Одан кейін сіздің замандастарыңыз айтысқа бірге шыққан. Жүлдені сізде ие қалған. Бірақ кейбіреуінің әлі баспанасы жоқ екен. Кейбіреуінің әлі астында мен жүрген көлігі жоқ. Айтыстағы абыройы мен айтыстан ұтып алған жүлдені тиімді пайдалануыңыздың бір себебі неде? Өйткені анау ахахомен жиған мал охохомен кетеді деп жатады ғой. Қайдан алып қайдан тапқаныңды білмей қаласың. Бір арнайы мына жүлдені осында бөлемін, мына жүлдеге былай үй сатып аламын деген сияқты өзіңіздің бір стратегия болды ма? Енді ол кезде жұрт жалпы қиыншылық жұрттың басына бірдей түсті ғой енді. Менің де шешем жай ғана кітапханашы болды. Көкеміз үйде қарапайым қызметтегі адам дегендей. Сөйтіп айтысқа ілініп алғашқы жүлделер болған кезде ең бірінші кезекте ақыл айтатын дұрыс адамдар болды да. Ақыл айтатын адам бәріміздің төңірегімізде болады, бірақ тыңдай қоймаймыз ғой соларды. Мен енді түсінсем де түсінбесем де сол үлкендердің айтқанына басшылық қылып, мысалға Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев өте керемет ақылдар айтты. Мұхамеджан, дүниеге уайымдама, дүниеге уайымдама, абыройға жұмыс жаса деді. Осы Дінмұхаммед атамның маған бір терең айтқан ақылы болды. Әрдайым абыройға жұмыс жасай бер, дүние өзі ілесіп отырады деді. Сондықтан мен ішінде де ол ілесіп жатыр ма, ілесіп жатпай жатыр ма деп уайымдаған жоқпын. Барлық жерде сөзімде тұруға, екі сөйлемеуге, уәде берген жерге жарты сағат бұрын келуге деген сияқты Дінмұхаммед атамның, Димаш атамның сол ақылын алып қарапайым ғана бір қағидаларға жұмыс жасадым. Мысалы өнер адамы десе ол бір сөзінде тұрмай кететін сияқты, бір тамада немесе бір шабытта жүрген адам десе бір кешігіп жүретін адам сияқты қалыптасты ғой. Мен осы қарапайым ғана бір жерге бару керек болса кешіккен жоқпын, уәде берсем орындадым, қарыз алсам қайтардым дегендей ғой. Ешкімнің менде аяғына қайтармай кетті деген несі болған жоқ. Бұл бірінші нәрсе, ағалардың ақылын тыңдадық. Екінші нәрсе, әжем айтқан еді, өмірден өтіп баратқан кезде мен жаңадан айтысқа шығып жүрген кезім, қайтыс боларынан 3 сағат бұрын менің білегімді ұстап отырып 3-4 ақыл айтты. Намазын қаза қылмаған үлкен Бегназар, Биназар деген мықты кісілердің қарындасы болған, сондай адам еді, қызы болған. Сол әжем қолымды ұстап отырды да, мына жеңіл орталарға үйір болма балам. Сосын арақ шараптан аулақ бол, өзі елдің алдында жүрген адамға жақпайды, сен мұсылман боласың деді. Үшіншіден айтқаны, қолыңда бір екі теңгең болса, бір теңгесін туыстарыңмен бөліс. Үйткені туыс деген Құдайдың ақысы деді. Мен терең түсінген жоқпын, бірақ әжем айтты ғой деп сол нәрселерді істей бердім. Беру керек. Иә, беру керек. Мысалға Алматыда талай дискотеканың түнгі клубтың есігінің аузына келіп тұрып қайтқан кезім көп болды. Ілесіп келем, есіктің аузына келгенде әжем сөзі есіме түседі. Сөйтіп сол жерден бұрылып кеткен кездер көп болды. Мүмкін казиноға кіріп кетуім мүмкін еді, клубқа кіріп кетуім мүмкін еді, соменен жылдарым жоғалуы мүмкін еді. Бірақ сол нәрселер мені... Табысым берекелі болды. Ал енді үшінші нәрсе бар, алғашқы тапқан табысымның барлығын туыстарыммен, достарыммен бөлістім.
Туус достар менен бөлүштүм. Бир көлүк алсам, аны акемин исине мингиздим. Бир жерден калтама акча түссө, со туустарыма мал алып берип, жагдайын жасап, башкасын истеп, соган жумсап отурдум, өзүмө жумсаган жокмун. Типтен мен өзүмө осы күнгө дейин үй салган жокмун, энелериме, тууган бауырларыма, аке шешеме, нагашыларыма деген сыяктуу көмөктөштүм. Осы 47 жашка келгенде былтыр үйлү болдум. Осыған дейін өзімде үйлі болған жоқпын, бүкіл тапқан табысымды достарыма, туған туысқандарыма тіптен кейбір уақыттар болды, менен көріп көмекшімнің үйі менен жақсырақ болды. Себебі неге? Маған болады ғой, сендер алыңдар әзірге деп сөйтіп, қолыма бір тиын түссе соларға беріп келдік та, енді өзімде немерелі болатын жасқа жеткенімнен кейін сол жаңағы үй-жайымыз дұрыстауға тырыстық. Сондықтан ойлаймын, жалпы әр нәрсенің мысалы берекесінде. Солай ғой. Ол сенің көп тапқан, аз тапқаныңда емес, миллиард тауып қызығын көрмеуің мүмкін, миллион тауып ол нәрседен пайда табамауың мүмкін, бірақ мыңдарды ғана тауып сен соның берекесін көруің мүмкін да. Сондықтан осы бір мына Марғұлан Сейсенбай ағамыз қазір жақсы көп дұрыс әңгімелер айтып жүр ғой енді. Сол құрметті ағамыздың бір керемет сөзі бар. Жалпы бизнесте болсын, кез келген салада дейді да. Кез келген салада 20% адамдар ол мақсат тұтқан нәрсесінің нәтижесін ешбір шығара алмайды, үйрене алмайды дейді ол нәрсені. Ал енді бір 60-70% адамдар сол бизнеске ма, бір саудаға ма кірсе, сөрден аштан өлмейді, әйтеуір пайдасын көріп жүреді дейді. Бірақ негізінен пайданы көріп жүретін 20% адам болады дейді. Бірақ ол 20% адамның өзінде үлкен абырой болмауы мүмкін дейді. Соның ішінде 1% адамдар абыройды да алады, пайданы да көреді, табысты да көреді. Бұл не дейді? Бұл Құдайдың сәттілігі дейді өзі. Құдайдың сәтін салуы деген нәрсе бар да. Сондықтан мен ойлаймын, ол менен бірдей тапқан ақындар бар, атағы менен де дүрілдеген ақындар бар, бірақ Құдай маған сәтін салды. Қай жағынан сәтін салды? Мен мектепті бітірер бітірместен әлі өзім көзқарасым қалыптаспай тұрып, Қонаев сияқты, Тұманбай Молдағалиев сияқты, Шерхан сияқты орталарға салды да, и содан ары қарай мысалға бір береке қашпайтын жолға түсуге себеп болды мысалы. Әйтпесе асларынан сияқты телеканалды жоба ретінде жүзеге асырудың өзі ол үлкен әңгіме де мысалға. Бірақ сол ортада сол шаруаны жүзеге асыру үшін де сол жақсы Құдайдың сәтін салуы болды. Алла сәтін салды. Жақсы аға, қазір асларынаға бөлек тоқталамыз. Енді сіздің жеңістеріңізді, жалпы айтыстағы ең елдің арасында көп тараған шумақтарыңызды халық жақсы біледі. Бірақ бір ой сұрай жеңілген немесе өзіңізге бір ударып қабылдаған айтыстарыңызды көп біле бермейді халық. Ең бірінші өзіңіздің аузыңыздан естідім, маған өмірдегі ең бір ауыр жеңіліс, жалпы ең алғашқы соққы осы Айнұр Тұрсынбаевамен болған айтысымда деп айтып қалдыңыз. Бұл Абайдың 150 жылдығында сіз бас бәйге алып, одан кейін бір жылдан кейін Жамбылдың 150 жылдығы өтті. Жамбылда, иә? Жамбылдың киносына түсіп жатырмын. Жамбылдың киносына түсіп жатырсыз. Өзіңіздің туған жеріңізде болып жатыр. Енді жүлде алуға, жүлдегер болуға жан жақты биографияңызда, географияңызда келіп тұр. Айнұр Тұрсынбаева сол кезде сізден кейін шығып, сізге үлкен бір соққы берді. Кейін айтысқа дайындап жүрген ұстаздарыңыздың бірінің сұхбатын көріп қалдым. Сол жерде біз Мұхамеджанға қастандық қылдық дейді. Сонда неге қастандық қылдыңыздар десек, Айнұрды Мұхамеджанға қарсы, енді өзіміз дайындадық қой Мұхамеджанды да Айнұрды. Мұхамеджанның бүкіл тактикасын білеміз. Айнұрды жан жақты дайындап, Мұхамеджанның жеңілуіне біз өзіміз үлес қостық дейді. Енді өзіңіздің туған жеріңізде атаңыз дүрілдеп тұрған сәтте ең жақын адамдарыңыздан осындай удар алған кезде қандай сезімде болдыңыз? Енді мен оны бір қастандық деп қабылдаған жоқпын ол кезде. Мен Айнұрдың аяқ астынан күтпеген тәсілдер қолданып, мүлдем мен ойламаған ақын болып кеткеніне таңғалдым да. Оның енді стилін өзімше білемін, тәсілін білемін. Ақындық өзімнің бағам бар да, бірақ аяқ астынан ол күтпеген бір сальтолар жасап, күтпеген маневрлар жасайды деп мен ойлаған жоқпын. Финалда айтсыз отырсыздар. Иә, былайша айтқанда тіптен мен қалпақпен ұрып аламын дегендей ұру берін. Осы сенімділік адамды құртады көп жағдайда. Адам өмірдегі кездесуі мүмкін сынақтарға іштей дайын жүру керек қой. Бірақ ол жерде маған айтыста жеңіліс болғанмен өмірде жеңіс болды ол нәрсе. Неге? Себебі бала әлгі енесі тепкен тайдың еті ауырмайды дейді ғой. Сол сияқты кейде өзінің бір қиып жібермейтін жақындарынан таяқ жегенде жақсы. Пісуіне мысалы әкең ұрысса, шешең ұрысса жарасып тұрады ғой ол нәрсе. Кейде мысалы ең жақын адамдар қастандық жасағанда біз ақ құйрығын кесіп кетеміз. Мен оны қастандық деп есептеген жоқпын ғой. Білген жоқсыз ғой? Мен білген жоқпын басында. Мен басында білген жоқпын. Кейіннен барып ойландыңыз, иә? Ойландым, шамаладым.
Bırak kastandık diye oylamadım, jüreğime jakın almadım. Негиз өзүм ренжидим. Себеби неге ауыртыйды? Себеби сол кездеги Жамбыл облусунун акими Амалбек Тышанов. Осы казыр Мухаммеджан баспай калса мен оган көлүк мингизем деп автокөлүктү эскинин алдына дайындап турган эди. А сиз өзүңүз психологиялык турда дайындап. Мен психологиялык турдан казыр жеңетиниме жана жеңгенден кийин ол айтыстын байгесин өз алдына Жамбыл облусунун акими Амалбек Тышановтун автокөлүгүн мүнүүгө дайын отурган адам эдим го. Иә. Сүйткөн кезде жүрүйлөр Айнурга көтөргөн кезде ana айтып битпей атып жеңіп қойған жаман да өзің. Иә, иә. Сөйтіп жаңағы жерде соққы алдым. Бірақ тағы да ол соққыдан алып шығуға көмек болған менің ағаларым мен достарым. Ешқандай бұда да бір хайыр бар, бұның артында да бір жақсылық бар. Жаңағы дайындаған адамдардың кім екенін қанша уақыттан кейін білдіңіз? Бір жылдан кейін білдім. Бір жылдан кейін. Бір жылдан кейін бір. Өздері айтты ма, жоқ тауып алдыңыз ба? Жоқ, күліп отырып айтып қойды. Сіздер күліп отырып айтып қойды. Жаңа Загатов дегенге келейік. Мухаммеджан Тазабеков айтысқа дайындалған кезде бір шумаққа 8 жауап дайындайтын деген елдің ішінде әңгіме бар. Елдің ішінде емес енді, жалпы узкий круг ақындарының арасында. Оны да білетіндер бар, білмейтіндер бар. Осы рас па? Енді рас, өйткені бәрібір еңбегің далада қалмайды да. Мысалы Брюс Лидің атақты сөзі бар ғой енді. Мен 1000 прием білетін адамнан қорықпай, 1000 приемді бір рет, бір жоқ, 1000 приемді 1000 рет, 1000 приемді 1000 рет жасаған адамнан қорқам дейді. Сол сияқты айтыста ол нәрсе кездесуі мүмкін, кездеспеуі мүмкін, бірақ сен 1 приемді 1000 рет жасап дайындалуың керек та. Мысалы айнаның алдында отырып Аманжолмен айтысуың керек, айнаның алдында отырып Бекарыспен айтысуың керек. Кәдімгідей өзіңді шыңдап дайындай бересің, дайындай бересің. Сонда бір айтысқа қанша шумақ кетеді? Бір сөзге сіз 8 қырынан дайындалатын болсаңыз. Енді мен мысалға бір айтыс болды. Мысалы Айбек Қалиевпен мен 4 сағат айтысатын болдым. Иә, жекпе-жек. Жекпе-жек айтыста. Соған мен 2 общий тетрад 48 парақтан ба? 48 парақтан 2 общий тетрад өлең жазып соны жаттап шықтым ба? 48-ден 2-ге көбейткенде 96. 96 парақ өлең миымда тұрды. 96 парақта қанша өлең сияды білмеймін. Қанша пайызын айттыңыз сахнада? Сахнада бір 15-20 пайыз айтылды. Неге аз? Себебі суырып салатын... Ситуация өзгертті. Суырып салатын айтыс... ситуация өзгертті жіберді көп нәрсені. Өйткені Айбектің маған не дайындап келген білмеймін ғой. Мен соған суырып салып, өзімнің дайындап келген проблемаларымды, басқа мәселелерімді көтеріп отыра алмаймын ғой. Айбекпен айтысуым керек қой. Сөйтіп. Жоқ, өзі әдетте жалпы айтысқа дайындалғанда, кез келген айтысқа дайындалғанда 20% ғана пайдалана аласың. 80% пайдаланылмайды. Егер сен шынайы айтыс көрсетемін десең. Қалған 80% сізге сенімділік қана береді ғой. О, 80% сенімділік береді. Ол тіптен келесі айтысқа жарамауы да мүмкін. Өйткені шынымен сондай жарамайды. Мысалы Ілияс Жансүгіровтің айтысына дайындап барған құлагерді айтып, оның туысын, туған бәрін дайындап барған айтысың, ол келесі Мағжан Жұмабаевтың айтысында жарамайды ол. Оның тағдыры мүлдем басқа адам. Жақсы, жиі қойылатын сұрақ комментарийде де кездесіп қалып жатады. Осы сендер айтыстан кейін төбелесіп қалмайсыңдар ма, бір бірлеріңе бір қатты айтып жатасыңдар ғой дейді. Сахнаның үстіндегі әңгімені сахнаның сыртында жалғастырған сәттеріңіз бар ма? Ондай болады. Себебі бағанағыдай ғой, ақындар шын айтысады да, шын айтысқаннан кейін соған сеніп қалады. Сосын шыққаннан кейін сол образдан шыға алмай 2-3 күн бойы жүреді жаңағы. Ренжіп жүруі мүмкін, ашуланып жүруі мүмкін. Өзімізде енді ағаларымыздан, жаңа Әзімбек ағамнан таяқ жегенмін. Сол сияқты енді болады ғой, есен деген сияқты. Әзімбек аға осы көп ұрған дейді ақындар, рас па? Жоқ, ол енді афганец қой. Әзімбек ағамыз афганец. Сосын өзі сол заманда Қазақстанға ат шығып тұрған жігіттердің барлығы сол Әзімбек ағаның қатарлары еді ғой өзі. Иә, иә. Сондықтан ол өте духовитый жігіт болатын. Мен өзі Әзімбек ағаны енді туған ағамдай болып кеткесін, Әзімбек ағадан таяқ жедім деп есептемеймін. Ол ем ғой, ағаның шипа ғой бізге. Сондай ағаларымыздың шипасын алып тұрдық қой сол кезде. Бірақ енді біз өзіміз інілерімізге оны жасаған жоқпыз. Біз өз інілерімізге жасаған жоқпыз. Өте бір жақын жүрген інілеріміздің бір бүлдірген шаруасы болмаса, жалпы сахнадағы бауырларымызға саусағымыз оң тиген жоқ. Қазір сіздің фамилияңызды, атыңызды саясатта жүрген белгілі бір адамдармен байлап жатады. Осы асыларына пайда болғаннан кейін Ақордаға жақын болды, үйтті бүйтті деп жүрді. Бірақ мен осы сұхбатқа дайындалу барысында қарап отырсам, сізге мемлекеттік дарын сыйлығын берген
Marhum Altınbek Sersinbay ağamız eken. Tipti osu Altınbek Sersinbay ağamız Akparat Ministerliğin baskarıp turgan kezde sizdi Aytıstağı bir şumağınızğa bola kabinetine şakırıp alıp özünün alıksın bildirip sıy-sıyapatın jasap hürmet körsetti deydi. Marhum Zamanbek Kalabayalı men Makbal apamız şaŋıraq kötürgen kezde Makbal apamızdın betini siz aşkın ekes. Onu oksu Instagram'da da aytıp jatır, kezişken jerde de aytıp jüret. Nursultan Nazarbayevpen Askar Akayıp kuda bolgan kezde Ол тойдың да басқасында ұйымдастыруында сіз жүрдіңіз, келіннің бетін ашу, құданы күтіп алу деген сияқты ең бір жауап сәттерде. Одан кейін Абайдың 150 жылдығында қазылар алқасы ақылдасу сәтіне барған кезде, сол кезде Әкежан Қажыгелдинің әкесі Мағжан Орынбай ағамыз жүлде Мұхамметжандікі деп басқа қазылармен де жаңа даудамайдың басында қызыл кеңгірдек болып сіз үшін тұрып берді. Sonda siz bu 95-ci yıllar, sonda siz 18 yaşınızda, sonda bir siyasi elitanın ortasında jürgensiz, ol ortağa qalay tüsüp qalıp jürsiz. Odan keyin biraq biratmır, Tohtar Abubakirip qarşıdan kelgen kezde siz barıp arnab aytqan ekensiz. Sonda endi sizdin qatarınızda aqındar köp qoy, endi Amanjol Aldayev bar, nege ol jerde Orazal Dosbosunov jürmeyt, nege ol jerde Minis Qosunbayev emes, eng bir elewli oqiqalardın basqasında siz jürsiz. İyi. Endi ana osu Bawırjan Qaripov pa bir blogger enimizdin bir jazğanı biret. Biz Muhammed Can ağalardı kazırgı ängimemen baylanıştırıp jürsek bu kişiler dinozavr eken koy dep. Yes. Sol aytkanda endi ol köp adam bugün közüne körünüp turgan oqiqalardı eske alat, biraq biz endi 15-16 jasımızdan birden samgap biikke kötörülüp kettik koy. Bağanağı sözdü bekir koldangan joq, vezene degen sättilik degen närse bar. Xuday sätin saldı bizge. Misalga qarap otursaŋ, ja Muhtar Şahanovtıŋ da bulay qarasaŋ bir Mümkün kuatlı ağındar var şağır basqa. Bırak der kezinde Mäskeu'dun töründe tırıp söylüp, bükür Kazak'ın jüreğinin oran alıbı mısala. Şämşi Kaldayaqtıŋ da mısala der kezinde Jümökön ağamız ben birigip tıŋ ölkösü kurulup jatkan kezde menin Kazakstanımdı şıgaruı bir sätin salgan närse qoy. Sonday, bırak Allah sätin salgan kezde öz layık adamdarga sonday bir tağdırlar berilet de köp jağdayda. Sonda menin jaŋa oqiqalar bolup jatkan kezde sözüŋiz ağzıŋızda jaŋa oqiqalar orun alıp jatkan kezde 91-95-nji yıllar ol jerde aytıstıŋ jıldızdarı qonuspaya bilip erge asqarıptar edi. Respublika sarayına oturgızıp turgızıp jürgen aqındar qoğamdagı ülken problemalardı aytıp jürgen aqındar nege ol aqındar bolmay qalıp deyim de sol oqiqalar. Joq, özüŋ qarashı misalğa Ano Almatı'da su komitetinin başısı bop oturgan Berden Baykoş qarıptı, Kolbin Qualab ekep bizdin safkozga direktör qıladı. Men jay awılda safkozdın bir üçüncü bölümçesinde ömür sürüp atkan balamın qoy endi. Bizdin awılda özü bir qabatlı altı kabinetten turat mektepte oqıp atkan balamız. Ne sport zalı joq, ne aktiv zalı joq. Sodan çıktık qoy. Sol awılga keledi de o kişi awılda kim bar degen kezde Azimbekler ketip qalgan, Jaqsılıq Üşkömpüripler Almatı'da men bar ekem. Süt meni dirilde dırıldatıp süyretip oturup qonayıp qalıp barmayım 15 yaşımda. Mini sätin salu degen osı emes pe? Ana jaqtan Kolbinning qudalaganı Baykoş qarıpqa ol mağan payda bolıp tur. Süytip Qonayıptıŋ aldına. Al endi Qonayıp jaqsı körip qap öz tärbiyelep üyinde oturgan bala bolğasın ol Qonayıpta endi ol birden ana dengideki adamdar men tanıstırıp bärine tapsırıp ketti qoy. Ölörinde meni atın aytpay qoyın talay qazaqtıŋ mıqtı degen azamatlarına tapsırıp ketti de men birden Allah sätin salıp sol ortamen aralaşıp kettim. Tohtar Abubakiriptiŋ de kütip alıp aldınan çıkıp atkanımız, Nazarbayevtiŋ da meni birden nazarına tüsüp jaŋa batasını aluım degen siyaktı dünyanın barlığının ar jağında Qonayıptıŋ şarapatı tur. Bu birinci kezekte. Al endi Altınbek Sersenbayev ağamız bir günü kabarlasdı, esimde joq kim ekeni. Jaŋa kay şumak? Sizdi kabinetke aldıratınday bir şumak Almatıda bolğan aytsaŋız bu. Ya, ol sol gözde İçki İşler Ministri Şumov degen kaşıp ketken. Sosun Jogorlu Sottun Törağası Malakhov degende ayak astınan dünyalardı jıynap ketip kalat. Kazakstan Sottun Törağası. Men sonu aytıstasam, aytıstı aytkam İçki İşler şulatıp İçki İşlerdiŋ Ministri Şumovta şulatıp kette emes şulatıp kaldı emes pe keterinde Jogorlu Sot baskarga Malakhovta Malakhayın şeşken jok keterinde dep bastalatın şumak bar. Sol şumak kat öttü kalpka. El dürüldet 5 minut kolırıp oturdu. Sosun ertesine kömükçüsü xabarlasıp Altınbek Sersenbayevtiŋ siz şakırıp atır dep. Sosun Altınbek Sersenbayevka kelip sol jerde mağan bir kalam sap silap arkamdan kağıp jaŋağı batasın berdi.
Жана ушмакка риза болгонго. Я, и сонун артынча көп узатпай мен өзүм билмей де калдым. Алтынбек аганын өзү осунуп, ошо Дархан Калетаевтер колдоп 98 жылы мен 23 жашымда Дарын мемлекеттик сыйлыгына осунуп, сонун алып берди. Тикелей Алтынбек Сарсенбаев агабыздын шарапаты менен болду сол сыйлык. Ал Макпал апамыздын бетин ашуу калай болду? Ол бетин ашканда Шалбай Кулмаханов деген кийин Шалбай Кулмахановдун алдында болду го Заманбек Нуркадып. Бирок ол кезде ол Алматы облусунун акими болсо керек. Кулмахановдо жок. Заманбек агабыз. Сүйтүп жүргөндө мен бир Шалбай Кулмахановдун кол астында кызмет жасайтын жана Заманбек агабыз менен да өтө жакшы карым-катнашта агабыз бар эт. Сол кісінің баласының бетін ашқам. Сол тойдан көрген бұл. Керемет баласының бетін ашқам. Сол тойда Заманбек ағада болған. Сөйтіп мен жатақханада тұрым, бір уақытта Волга келді. Волга келді де Заманбек Қалабаев шақыртып отырсыз. Сөйтіп Волгаға домбырамды салып, енді не үшін екенін білген жоқпын, домбыраны салып бардым. Барсам үлкен зал, Фаризон қарсынып апаларымыз. Қазақтың бетке шығар элиталары отыр, Мақпал апамыз кірген екен. Ал енді ырымын жасайық. Енді ол бір прям Мақпал апамызды тұрғызып қойып, бір сәлем салдыртып атқан беташар емес қой енді. Ырымын жасайық, Мұхамеджан өзің ақынсың деп сол жерде мен беташар жасағам. Назарбаев пен Ақаевтің құдалығында. Назарбаев пен Ақаевтің құдалығында бұл 98 жылы ол кісілер құда болайын деп жатқанда, арғы қырғыздар жағынан үш адам құдалыққа қызды алып кетуге келетін болды. Ол Ақаев әйелімен Шыңғыс Айтматов және Қырғызстанның ел ақыны Естемес Тұрсыналиев. Сол кезде Назарбаевтар бір мәжіліс жасайды тойға байланысты. Сол жерде Шыңғыс Айтматовқа Әбіш Кекілбаев біз жақтан. Ал енді Естемес Тұрсыналиевке кім біз жақтан? Весовойға весовой салып отыр. Кім деген кезде сол жердегілер бір ауыздан менің атымды айтады. Мен сонда Таразда жүргем, өзім әкешем бір шаруалармен. Содан мені Таразға құзырлы орындарға хабарласып, мені құзырлы орындар тауып алған. Сіз таңертең елбасының қабылдауында болуыңыз керек Алматыда. Той деп айттым, айтпады ма? Айтқан жоқ. Қорықтыңыз ба? Енді қорқатын ештеңкем болсаң қорыққан жоқпын, бірақ бір енді сондай той шығар, жиын шығар дегенде ой болды. Бардым, Нұртай Абықаев бірінші қабылдады, аппарат жетекшісі деген. Сөйтіп үлкен осындай елдің тойы болайын деп жатыр. Сол тойда ар жақтан Естемес Тұрсыналиев Қырғызстанның ел ақыны келатыр, соған сен қарсы жүруің керек те, аэропорттан бастап күтіп аласың деп, содан аэропорттан бастап арнауымды дайындап, біз жақтан Иманғали Тасмағанбетов, Әбіш Кекілбаев деген сияқты үлкен сол кезде кісілер болды. Қайрат сатып алды, сөйтіп барып, содан сол тойдың басынан аяғына дейін бірге жүрдік қой. Менің сұрайын деп отқаным, енді бұл ақпараттың барлығын біз біліп отырған, бірге жүрген үзеңгілес әріптестеріңіз біліп отыр ғой енді. Әкімнің үйінде бет ашып жатсыз, патшаның үйінде құда күтіп жатсыз деген сияқты. Қарсыластарың сахнаға шығып, сен деген осылай мына жақта елдің әңгімесін айтып отырсың, кеше Назарбаевтың үйінен шықтың, министрдің қолынан мемлекеттік атақ алып жатсың. Әкімнің әйел алып жатыр, оның беташарында не ағып жүрсің деп бір кіндіктен төмен соққы жасамапты сізге. Әлде ол сол замандағы айтыстың бір ұстаным сондай ма ақындардың? Әлде сіздерде бір жігіттік серт па, ол не нәрсе? Енді Жандарбек, уақыт өзгеріп кетті. Ол кешегі мысалға осыдан 100 жыл бұрынғы ақсақалдар менен қазіргі адамдарды салыстырмайсың. Осыдан 100 жыл бұрынғы Ахмет Байтұрсыновтар менен қазіргі академиктерді салыстырмайсың. Былай қарасаң, Орынбордың 4 класстық мектебін бітірген Ахмет Байтұрсынов пенен бүкіл дүниенің оқуын тауысқан академикті әкеп қойсаң, Ахмет Байтұрсыновтың салмағы басып кетеді, мысалға. Сол сияқты күн сайын жалпы адами құндылықтар азайып жатыр да, технологияның жарқ шырқ өткен нәтижелері көзді арбап баратыр ғой. Біз қазір лайықпыз ба, лайық емеспіз ба, қымбат айфон ұстауға тырысамыз. Лайықпыз ба, лайық емеспіз ба, қымбат брендовый киім киіп шікірейіп жүруге тырысамыз. Ал бірақ ішкі дүниемізде іліп алар ештеңке болмауы мүмкін да. Міне осы қоғамдағы үрдіс барлық салаға келді. Ол спортшыларға да, ол ақындарға да, ол жазушыларға да мысалға келді. Ол бір жерде қарайсың, жазушылар бірінің бетінен бірі алып жатады, мына жаққа спортшыларға қарасаң жаңағы. Негізі айтсын, табиғат осылай болу керек қой. Біреулер осыны кәдімгідей ләззат алып, кәдімгідей дұрыс, міне таза табиғат. Олай болмау керек. Ол кез келген нәрсенің өзінің бір шекарасы бар. Кез келген нәрсенің шекарасы бар. Айтыс сөзі айтысу болғанменен
sen halktan bir bas turup sen tañqaldırıp aytsaң керек та негиз. Адамдар тек сен билетин ақпаратты, сен айта алатын логиканы уйқастырып беретін адам емес қой айтыскер деген. Yeah. Айтыскер саған эстетикалық бір сөздің салтанатынан ләззат сыйлайтын адам болу керек та. Мысалға шелектеп сатылса да шеткен мұнай шіркеу қола көрмесін бетке құдай. Егемендік ел болдық деп бір кездері тақия лақтырып көкке бұлай. Бірақ сол тақиямыз талғылынып тазыңды жарқыратып кеткенін айтады. Бұлай қарасаң, әдетте ғана шетел мұнай шетелге сатылып жатыр деген ақпарат қой енді. Иә, иә. Бірақ сол ақпаратты ирония менен, сарказм менен берген кезде ел әлі күнге дейін айтып жүрді соны. Мысалға, сол сияқты сен қарсыласыңның да кез келген мүмкін бір айыбын іздеп жүріп айтуға болатын шығар. Бірақ оны жалаң қолмен ұстап бетіне шыжғырып, ана жерде отырған адамдардың ләззат алуына мүмкіндік бермейміз да. Сөзден кәдімгідей ұшқындар шығып, жарқ жүрқ етіп жату керек қой. Сондықтан мен ойлаймын, жалпы қазір біз кез келген деңгейде біз талас тартысымыздың өзі ұрыс көрістің деңгейіне өтіп кетіп жатыр. Бұл айтыскер ақындарда емес, бұл билік пен халықтың ортасы. Бұл туыс пен туғанның қазір соңғы уақытта мысалы шаңырақтардың шайқалып отбасылардың күйреуі көбейіп кетті деп жатырмыз ғой Қазақстанда. Соның түпкі себебіне адам мен адам тұрмай жатыр болды. Адам мен адам тұра алмайды. Мысалға мына дамыған елдерді көп араладық қой, сол дамыған елдермен араласып, солармен жүрген кезде олар сол адам мен адамның тұрмайтынын қазір заңдастырып тастады болды. Бәрін заңға бекітіп тастаған. Сен оңға бұрылсаң штраф, солға бұрылсаң мынандай, әдеп қойсаң мә, балаң саған арыз жіберсе әке шешелік құқығынан айырады дегендей, не істеді? Адамдар өздері руханиятпенен, адамдар өздері тәрбиеменен шеше алмаған нәрсені мемлекет құзырлы орындар заңмен бекітті де, ең соңында адамдар сол бүге-шүгесіне дейін істелген заңдардың тұтқыны болып қазір отыр. Мен Европада бір досым бар, неге үйленбейсің десем, ой, құқықтың бәрі әйелде, сондықтан маған бұлай гражданский бірақ тиімді дейді де мысалға. Мына Түркияда да өткенде менің бір жақыным қызын 30-ға келгенде күйеуге берді де. Неге ертерек шықпады дегенде, бұл жақтағылар өз жағдайын жасап, болары болып, бояуы сіңгенде ғана үйленеді. Айтпесе, бір-біріне сенбейді дейді де. Мысалға 30-ға дейін көбінде адамдар жеке карьерасын жасап алуға тырысады. Себебі неге? Ертең біздің ұғымымыздағыдай ерлі-зайыптылық өмір жоқ та. Мысалы қазір қазақ қоғамында Жандарбек көп деген қазақи қасиеттер өзі ағысып шығып жатыр. Себебі біз әлеммен бірігіп кеттік та, әлеммен біріккен кезде жаһандану жан-жақтан бізді қысқан кезде қазақтың көп деген қазаққа ғана тән болған қасиеттері әлемге керек болмай жатыр да. Сондықтан әлемнің адамы боламыз десек, әлемдік көзқараспен бірге қарайтын адам боламын десек, кейбір қазақшылықтардан адамдар бас тартып жатыр. Мысалға келін деген ұғым бірінші кетіп баратыр қазір. Мен ойлаймын, бір алдағы 10-20 жылдықта келін деген ұғым барынша өзінің құнын жояды біздің елде. Себебі неге? Себебі әйелдердің айтылып жатқан лекцияларында, мотивацияларында, коучтардың психологиялық бүкіл лекцияларын қарасаң, жалпы келін деген статусты жойып жатырмыз ғой. Енді келін деген ұғымның кетуімен баланың тәрбиесі өзгереді деген сөз. Ол жа атаның, ененің көңіліне қарайламайды, немесе ол бұның нағашы жұрты бар ғой, бұның бөлелері бар ғой деген ұғымдар кете береді де жайлап. Біз барынша мысалға кейбір нашар енелердің тырнағынан құтқарамыз деп жалпы ене деген образды қоғамнан, келін деген ұғымды қоғамнан кетіріп жатырмыз. Сол сияқты ертең туыстық байланыстар да алыстай береді. Өйткені неге? Бірін бірі кредитқа тығып лақтырып кетіп жатыр. Біріне бір ренішті бар туысқанымен ғана араласқысы келеді, жақсы туысқанымен ғана араласқысы келеді, ал қырсық қыңыр артқа тартатын туысқанымен ешкім араласқысы келмейді. Айналып келген кезде жақсы туысқанымен әркім араласады. Сен мықты болсаң, нашар туысқаныңды тартып соның жақсы қасиетімен байланысты. Жоқ, ондай жоқ. Сондықтан біз барлық салада рухани тұрғыдан төмендеп жатқандықтан ол айтыс одан алыс кетпейді да. Сол айтысқа шығып жатқан қыз жігіттер де осы қоғамның мүшелері, осы ортаның өнімдері ғой. Қоғам қандай болса айтыс сондай дейсің. Қоғам қандай болса айтыс сондай. Енді қазір Жүрсін ағамыздың керемет сөзі бар ғой, енді былай шоу оператор дегенде біз санаспасақ болмайды. Аға, осы жаңағы жетісу ақындарының ішінде Оразалы Досбосыновтың бір шоқтығы биік болды ғой. Иә. Сізбен сахнада жол түйіспеген ақын. Иә.
İkiğinizde önerleriniz dövürlep tırdı, dengeles boldunuzdar. Orazalı'nın aytıstarını görüp otursam, zalda siz oturuz. Sizden aytıstarınızı görüp otursam, zalda Orazalı otur. Bir-birlerinizde bir uzak vaxta anlığan siyahtısızlar. Yeah. Ütkene nege deyende, aytısı üstelinde, jalpı ölemde obriz ben jetkizu, teneu, koldanu, Orazalı'da da var, sizde de var. Sol zamanda, halktın içinde, İkiğinin söz saptağında, kaysının sözü salmaqtıraq bola deken degen bir önerge tən bir bəsəke xalqın içində de boldu da. Kaysı jaqsı ölümünü sonunda yala deken degen siyaqtı. Bıraq Orazalı marxum men jolunuz tüyüspepti. Men esidim osu Orazalı'nın bir sözü var ekin. Jırtlar Muhammedcan'ın sözü kılday jinişke deyip aytadı. Eğer men Muhammedcan men aytısam, men kıldan da jinişke qılar edim deyip aytıp Orazalı ağamız. Sizin dayındığınız boldu ma negizi? Arine biz endi Orazalı men qatar bir qalada ömür sürgendikten biz her daim bir-birimizden tanısımızdı, sezip, diyemimizdi bilip jürdük koy. Sonundan işte dayındık boldu. Jalpı men Orazalı men aytsatınıma eş kümenim boğun jok, bırak ben tağdır jolumuz tüyüspedi. Boğun da bir dertleri var mı et negizi? Bar koy. Onun da bir dertleri boldu. Onun da bir dertleri var, ol da bir dertleri var. Bırak Orazalı'nın mıhtı yeri köp et. Negiz Orazalı mıhtı yeri kan emes, menen artık yeri köp. Ol tabiqi, ақын боп өмір сүрді да. Ал ақын боп өмір сүргеннен кейін ол ақын боп өмір сүрген адамның артық қасиеттері басым болады. Мен Оразаны өзім іштей мойындап жүретінмін және ол айтсақ мүмкін Оразалы жеңіп те кетуі мүмкін еді. Я жеңіп те кетуі мүмкін еді. Сондықтан Оразалы мен айтыс сахнасында біз табыспасақ та кейін өмірде жақсарластық. Талай бірге дастархандас болдық, бірге жүрдік. Соңғы 2 жылда өмірден өтерден алдыңғы 2 жыл Әл-Фараби ұлттық университетінде Семейлік Серікқалиев ағамыз айтыскерлердің мектебін ашып, Секенің қол астында жұмыс істедік екеміз. Кружок басқардық. Сонда Казгураттың қалашығын аралап жүріп, өмір жайында, проблемалар жайында, айтыс, ақындық жайында, руханият жайында көп сөйлесетін едік. Сол кездерде мен сахнадан көріп жүрген Оразалы басқа екен, ол өмірде басқа адам екенін білдім. Қандай адам екен? Негізі өте нәзік адам еді. Жүрегі өте нәзік, былайша айтқанда бір сезбесті сезетін, көрместі көретін, ар жағында бір сұңғылалығы бар, жалпы асылды бағалай алатын, асыл мен жасықты ажырата алатын бір үлкен таразысы бар азамат еді негізі. Мен солай деп ұғындым. Енді айтыс сахнасында ол жарық жүрқ етеді, ол жерде түрлі психологиялық образдар болады ғой. А бірақ адами тұлғасы сұмдық негіз биік жігіт еді. Сол және сезіліп тұратын былай қарым қатынас жасағанда. Бұқа деп жаңағы иығыңнан ұстап бағалаған кездерде бір өзіңмен үлкен аға сияқты сөйлесетін. Сондықтан енді алланың тағдыры ғұмыр жасы қысқа болды. Бірақ енді Оразалы Оразалыдай ақындар енді қазақ болса болатын шығар, бірақ қиындау. Неге дегенде бұл ана Нарынқолдың етегіндегі судың сылдырын сіңірген, бұл ана шөпті жапырып, со қарағайға сүйеніп тұрып, ауан жұтқан, бұл кәдімгі кішкентай әрбір жылында, әрбір айында табиғатты да қазақтың қоңыр сөзінде, қоңыр әуенінде бойына бүтін сіңірген азамат еді ғой. Толық берерін бере алмай кетті да енді. Yeah, сондықтан менен артық жер деп жатқаным, менен басқа да салаларға ойысып жүрдім, а Оразалы ол шын ақын болып өмір сүрді. Бай шағын бір кішігірім айтыстарда бір мен бір YouTube-тан көрдім, сіздер бір телеарнаның бір ашылуында бір кішігірім сөз айтып отырсыздар. Ондай эфирге, экранға түспеген айтыстар болды ортамызда. Біздің ағаларымыздың жиын тойында, кішігірім дастархандарда сөзбен қағысып отырған кездеріміз болды. Бірақ сол кездің өзінде оның қуаты білінетін. Үлкен айтыс болмаса. Екінші ең бір легендарный айтыс дейміз аға. Жыршын ағамыз осы айтысты хабарлайтын кезде мен өзім көптен күткен айтыс. Ақындар айтысы. Бұл айтысты мен өз басым 2 жыл тостым. Ақындардың арыстандары халықтың алдында бір арпалыс екен деп едім, сол мақсатқа жеттік. Бегар Шойбеков, Мұхамеджан Тазабеков. Бұл Бегар Шойбековпен болған айтыс. Ұстаздарыңыздан сұрап білдім. Мұхамеджан бұл айтысқа бір өте тыңғылықты дайындықпен келді. Бегарысты бәріміз зерттедік, ол да біз зерттеп жүр дейді. Тұрар Рысқұловтың айтысында, бірінші айтысында Бегарыс өзі мойындап, енді сен Мұхамеджансың ғой, мен сенімен қатар шаба алмаймын ғой деген сияқты. Шағын ғана бір айтыстың несі болды. Мұхамеджан ол жерде әжептәуір бір бас биік тұрды, мойындап жүлдесін алып кетті дейді. Бірақ аз уақыт өткеннен кейін Бегарыс кәдімгі көз алдымызда шапқанаттай атқан оқтай кәдімгі абырой тауып
жұртты мойындатып, жаңа қызыл Нексияны ұтып алып, а десең, мә деп, өлеңді қысқа қайырып, тіпті ойлануыңа уақыт бермейтіндей бір маневрлар жасап, өте тез арада оборот жинай бастады дейді. Сосын біз Бекарыстан кішкене өзіміз команда ретінде аяқ тарта бастадық. Мұхамеджан да Бекарысты сыртынан зерттеп жүрді дейді. Сөйтіп бәріміз Мұхамеджанға берген ақылымыз, Бекарыс өлеңді қалай қысқа қайырса, сен де солай өлеңді жылдам қысқа қайыруға, өзінің тактикасын меңгеруге дағдылан деді. Мұхамеджанға Бекарыстың тактикасын меңгеруге бір екі айдай уақыт кетті дейді. Енді сіздің ана жоқ жақта сөз саптауыңыздан, отырысыңыздан, тіпті шашыңызды қайырып шыққаныңыздан дейін, ол айтысқа өте бір тыңғылықты дайындығыңызды көрдік. Бекарыстан жеңілуге болмайды деген принцип болды ма? Енді ұзақ дайындалдық қой. Бекарыспен әйтеуір түбі айтысатынымызды білдік және Бекарыс... Мен сөзіңіз аузыңызды Сер Халиптан естідім. Тіпті Мұхамеджан сахнаның сыртында тұрған кезде шәйнек десең шәйнек өлең шығаратындай, микрофон десең микрофон өлең шығаратындай кәдімгі зар күйінде дейді. Зар күйінде тұрды дейді. Рас, Бекарыспен айтысқан кезде мен айтысымның ең бір шырқау шыңында тұрған кезім болатын. Кәдімгі түртіп жіберіп оятса кез келген тақырыпқа өлең шығара беретін жағдайда болдық. Бекарыс өте қауіпті ақын болды ғой енді. Киллер. Әлі үндейдің қауіпті ғой. Қауіпті ақын болды, сондықтан әлгі Садулаев пен Снайдер күрескен сияқты кәдімгідей өте сақтықпен келіп айтыстық. Ентелеп екеумізге ел жұрт отыр, қызықты қайтамын деп көріп қандай. Бейне бір күш атасы Қажы Мұқан, балуан шолақ менен жолыққандай айқай аға. Оңайлық бен алдыра қоймаушы едің, қамбаңда бүгін толы кемел шығар. Шығарса балуан мен Қажы Мұқанды, реті мұқа солай кеген шығар. Не керек көрерменге қызық керек, бір өліп бірі қалсын деген шығар айқай аға. Сондықтан да болар, өте тыңғылықты дайындалдық. Былай болса былай, былай келсе былай дегендей, жай ақынға бір 7-8 вариант болса, оған бір 20-30 вариант дайындадық қой. 20-30 вариант дайындап, енді 20-30 варианттың біреуіне келеді ғой бәрібір. Келді ғой сахнада. Келді ғой енді. Сол сияқты. Әйтеуір оң жамбас болмаса сол жамбасқа келеді деп сөйтіп айтысып дайындалдық. Осы айтыста бір шумағыңызға келейікші аға. Алматының көптен дау болған мешіті. Жаңағы сүндеттелген көсемің жоқ бет деп сүйегіме таңбасын басып берді деп Храпуновтың мешіттің жаңағы ашылу салтанатына келгенін сынадыңыз. Қазақ ашпай соны Храпунов ашқанын таныстанып. Дінге бас көз болып отқан тәжін көкім, тартты деп айта алмаймын тәсбихтерді. Қазақтың діндарлығы сол емес пе, мешітімді Храпунов ашып берді. Сүндеттелген көсемің жоқ беді деп сүйегіңе таңбасын басып берді байқай аға. Одан кейін Алматының астында метро бар, жүрсең жол, ал жүрмесең көр секілді. Басқарған Храпунов жаңғалтаға жасырған мөр секілді. Басқалаға бас шығып күйеуді қойған Айнұр Сұлтан ағамда ер секілді дедіңіз. Алматының астында метро бар, жүрсең жол, ал жүрмесең көр секілді. Көктен Құдай қазақты сақтас екен, тау жақт Алатаудан қорқары сен секілді. Қазақтың қызын алған Храпунов, жаңғалтаға жасырынған мөр секілді. Қазанның құлағын ол ұстаған соң, қазақтың нәсібесі кем секілді. Басқалаға бас шығып күйеуді қойған Айнұр Сұлтан ағамда ер секілді айқай аға. Жалпы сіздің айтыстарыңызда Назарбаевқа қатысты бір қарсы бір пікірлерді көп ести бермейміз. Мына жерде сіз шынымен ай осы ер азамат деп Храпуновты қойғанына риза болып тұрсыз ба, әлде бұл сарказм ба? Сарказм ғой әрине. Ол жерде сарказм, себебі енді қазақтың мықты жігіттері көп еді, бірақ солар неге бас қаланы басқармады деген сарказм тұрды. Енді мен өз бір нәрсеге осы жерде бір мысал қосып жіберейін, бұл басқа жерде айтылмаған дерек қой. Кейде сол кезде енді аты шығып тұрған ақын болғасын, елбасы бір
Наурыз тойға келетін болса, немесе бір облысқа баратын болса, сол облыстың әкімі жаңағы өзінің айгыл ақынын шақыртып, ел басына арнау айтқызып сүйіп жүретін. Сондай бір оқиға Жамбыл облысында бүгін Серік Үмбетовтен хабар келді маған. Серік Үмбетов ағамыз өте меған бір жақсылық өткен шарапаты көп деген адам еді. Сол Серік ағамыздан хабар келді, елбасы келе жатыр, шетелден ұшып келе жатыр. Соған сен бірге бол деп, домбыраңды алып кел деп. Сосын мен резиденцияға бардым. Жамбыл облысы Тараздың резиденциясы. Сосын барсам, мында беседкада елбасы бар, қасында премьер-министр бар, шай ішіп отыр екен. Сосын елбасы салған жерден айтты, Мұхамеджан, сендер енді айтыскер ат сүрініп болғанша ақыл тапқан, тез шығарады дейді. Кән келген бойда шай ішпей, мына премьердің қазіргі кемшіліктерін айтшы деді. Серік Үмбетов күлді. Мен Таразда болып отыр. Таразда болып отыр резиденцияда. Сосын менің домбырамды алдым да, тура сол кезде болып жатқан трендтегі тақырыптар бар ғой енді. Иә. Соны ұрдым жаңа жерде. Енді Нұрағамыз, Нұрағамыз қатты риза болды, себебі Нұрағамыз өзінің премьерге айтқысы келіп отқан сөзін ақынның аузымен айтқызғанына бір ләззат алып отырды. Сосын мен премьерден қатты сынап тастадым. Ақыр рұқсат беріп тұр ғой деп па? Иә, қатты қызарып қалды ол кісі. Сөйтті де қатты риза болғаннан кейін міне ақындар осылай қызартып тұрып айту керек, көрдің ба? Мына ағаң қызарып кетті деді. Президент айтты. Сосын мен енді домбырамды жинақтап, бірақ енді өзімше кішкене жылы сөздерім де бар еді, дайындық берген, бірақ оны айта алмадым. Сөйтіп отырғанымда президент байқатты менің қоңыл тақсып тұрғанымды. Сөйтті де премьерге айтты, енді сен байсың ғой, мына ақынның жағдайын жаса. Риза болып кетсін деді. Сосын енді адам әлгі ойлайсың ғой енді риза қылу деген қандай болады екен, неже сол. Оның үстіне президент айтып тұр. Президент айтып тұр, ана премьер. Сөйтіп мен шығып кеткеннен кейін премьердің көмекшісі шақырды мені. Сөйтті де мынаны саған премьер беріп жіберді деп конверт берді. Конвертті ол жерде ашуға мүмкіншілігім болған жоқ, қалтама салдым да қалаға барып қонақ үйге барғаннан кейін ашып қарасам ішінде 100 доллар бар екен. Таң қалдым мен. Жоқ, ол кезде ол 100 долларды жай кәсіпкер де бере алады ғой енді, бірақ премьер министр 100 доллар. Сосын оны қарасам 91-ші жылғы ма 90-шы жылғы ма жаңағы ақша айырбастау пункттері алмайтын 100 доллар екен де, ескіріп кеткен. Ренжіген болып тұр ма сонда жаңағы сынағаныңыз? Сонда ренжіп мені өзінше жазалап тұр да жаңағы премьер. Сонда мен былай шығып таң қалдым да. Сонда бұл президент басқаша, премьер басқаша ойлап тұр ма? Енді президент риза қыл дегенде президенттің сөзін жерге тастап тұр. Былайша айтқанда енді мен президентке ренжуім керек қой содан кейін. Премьерге сөзіңіз өтпеді ма дегендей, президентпен ортаға от жағып тұр ма? Бұл жаны ашымай тұр ма? Мен қатты ренжідім. Бірақ кейін елбасымен келесі бір кездескен кезде мысалға мен осы оқиғаны айттым сол премьердің сондай нәрсе. Сонда басын шайқатты мысалы, таң қалды былайша айтқанда. Сонда сол Крапуновтыңға байланысты сол айтысты айтқаным, мен осындай оқиғаларды көргем да, қасындағы адамдарының үй айлана бере сатып атқанын. Тапсырма берген кезде тапсырманы орындауды емес, соны орындамай кетудің варианттарын ойлайтынын сол жерде көрдім. И сол үшін де мен жаңағы аяған жоқпын мысалға соны айттым. Осындай оқиғалар болғанда. Мешіттің ашылу Алматының мешіті бұған дейін айтыстар айтты да талқыланды. Қазір Нұр Сұлтан қаласындағы мешіт тақырыптан түспей тұр. Енді мен комментарийлерді оқыдым, бұл деген жеген ақша біріншіден, екіншіден 30 жылдық күнәні жасыру үшін жасалып жатқан өздерінше бір ғибадаттары шығар, оған неге біз мектеп салмаймыз деген сияқты пікірлер де бар. Енді білесіз ба, Абайдың бір сөзі бар да, көзінен басқа ой жоқ дейді, бір адамдар туралы айтқанда. Көзінен басқа ой жоқ деген, көзінің алдындағы нәрсе туралы ғана ойлана алады, ол тұмсығынан ар жағын көрмейді. Сол сияқты бұл Назарбаев үшін керек емес, Тоқаев үшін керек емес та бұл мешіт, бұл ұрпақ үшін керек та. Бүгін Астанада адам сыймай жатқан жоқ мешітке, бірақ алдағы уақытта бұл біздің стратегиялық тіптен әлемге көрсеткен сипатымыз ғой, бұл мұсылман елінің астанасы екен. Мысалға мына Түркияда Константинопольді алған кезде, Стамбулды алған кезде Мехмет патша алған кезде, Фатих Султан дейміз ғой енді, сол кісі алған кезде бүкіл Византия Константинополь аяғының астында тұр, бірақ бір шешім шығарады. Сол шешіміне көп адам қарсы болған,
түсінбегендер болған. Ол қандай? Айасофияда сол Византиямен бірге, Константинопольмен бірге мұсылмандардың қолына өтіп тұр ғой енді Айасофияда. Бірақ ол кісі сол күйі қабылдай салмайды. Сол Айасофияның басшылық қып отырған діни басқармасы болса сол кездегі христиандардың. Соларға ақшасын төлеп Айасофияның ғимаратын сатып алады. Жеке ғимарат ретінде. Неге? Ол ол шешім ол болашақта керек та. Болашақта мұсылмандар әлсіреуі мүмкін. Басқа да адамдардың әңгіме болмасын деп. Сол сияқты бұны мысалға Назарбаев тұңғыш президентіміз салғызған кезде ол тек қана мен мақтасын, я болмаса жаңағы бір айыбымды жуып шайын деп салды демеймін. Бұл ұрпақ үшін салынған. Себебі неге? Жандарбек, мынандай нәрсе бар да. Қазір біз бір адам жайында бәріміз жабыла жаман сөздер айтып жатырмыз. Себебі біз бір-бірімізді улап тастағанбыз да. Бір-бірімізге артығы бар, кемі бар, неше түрлі сөздерді құйып тастағанбыз. Біз жалпы ақпаратқа уланған қауымбыз қазіргі уақытта. Сондықтан біз осы сөздерді айтып тұрмыз. Иә, уақыт өтер, талай парақтар жабылар, талай есіктер ашылар. Сол кезде бір-бірін уламаған, бір-біріне жамандаудың сан түрін жан-жақтан жаудырмаған ұрпақ келеді. Олардың көз қарасы мүлдем басқа болады. Олар тарихқа басқаша көзбен қарайды. Ол сол ұрпақ үшін керек та бұл мешіт. Болашақтың қамшысы yeah. Сол. Сондықтан жалпы мешітке байланысты болсын, Құдай Тағалаға, оның бүкіл қасиетті қылған нәрселеріне байланысты жалпы сөйлеуден байқау керек. Өзі қазақта сөз бар ғой. Асылып өлген адамы бар үйде дейді, арқан туралы айтпа дейді да, кісінің көңіліне қара дейді. Сол сияқты кез келген жерде біз қазір осы сөзіміздің салдарына жауап беру деген нәрсені ұмытып бара жатырмыз да. Бәріміз әйтеуір бірдеңкені айтып қалуымыз керек. Ол анықталған ба, анықталмаған ба, мәселе одан емес. Айтып қалу керек. Айтпаса сөздің атасы өледі деп ойлаймыз. Біз қазір бетпақтықты батырлық деп есептеп жүрміз да. Сөз барлықты, пәлеқорлықты шындық деп есептеп жүрміз да. Сол себептен қазіргі уақыттағы елдің ең берекесін қашырып тұрған нәрсені, біз бір-бірімізді жақсы көре алмай қалдық. Бір-біріміз жайында жақсы ойлай алмай қалдық. Не себепті? Себебі қазақ бір-біріне айтпауға тиісті ауыр сөздерді айтып тастады да. Комментарийде болсын, басқа да. Мысалы мен өзімде кибербуллинг, яғни әлеуметтік желідегі, интернеттегі қысымды көріп жүрген адам ретінде оны жақсы білемді. Себебі қазақ бір-біріне айтпау керек ауыр сөздерді айтып тастап жатыр да. Ол мысалға бұрын қазақта бар. Алдыңа келсе атаңның құнын кеш дейді да. Неге атасының құнын кешіп тұр? Мүмкін атасын өлтіріп алған шығар, атасына бір ауыр нәрсе жасаған шығар да. Неге кешіп тұр? Себебі кешіре алмайтындай сөздер айтылмаған да ортада. Атасы өлсе де ортада кешіре алмайтын сөз айтылмағандықтан адам атасының құнын кеше алады да. Бет көрсе жүз ұялады да. Маған біреу жазып жатыр Фейсбукта, қарасам мен жайында біреу пост жазыпты. Бір үлкен құрметті ағамыз былай қарасаң. Пост былайша айтқанда бір екі парақтық пост. Айыптау не? Аэропортта Мұхамеджанды көрдім дейді да. Бедірейіп тұрып маған сәлем бермей кетті дейді да. Міне бұның оңбағандығы деп енді соны шарықтайды да. Мен айтамын да, өбеу, мен біріншіден таныған жоқпын, көрген жоқпын ол кісіні. Өйткені өмірде бір дастарханда сұлық көрмеген адам. Ал енді адам аэропортта әртүрлі киіммен болады, сырт киіммен болады, оны танымау заңдылықта өмірде. Ал енді неге мені ұялтпайды ол кісі деймін да. Әй Мұхамеджан, бері кел, сені тасып жүрсің ба, кісі болып кеттің ба, сен әлде мені танымадың ба деп ұялтпайсың ба? Өйткені Сырым Батыр мен Нұралы хан екеуі бір бірімен тұстасып жүрген ғой. Сонда бір күні Сырым Батыр сәлеміне жауап бермей кетіп бірақанда Нұралы хан айтады, ей Сырым, тасып жүр екенсің ғой дейді. Сонда Сырым бұрылып келеді да, жоқ хан ием, мен тасып жүрген жоқпын, мына қазақтың басын қалай қосам деп сасып жүрмін деп жауап береді да, ары қарай екеуі тіл табысып кетеді. Сол сияқты бір адам шатасты ма, біз соны түзеткіміз келмейді, біз езіп жібергіміз келеді ары қарай. Түсінікті аға. Оразалымен айтысыңызға тоқталдық, Бегарыспен айтысыңызға тоқталдық. Сізбен бірге дәуірлеп қатар шыққан Меліс Қосынбаев, жаңа сұхбатымыздың басында айттық қой енді. Айтыстарыңыз болды, бір емес бірнеше рет айтыстыңыздар. Меліс Қосынбаевпен алғашқы айтысыңызда кәдімгі сіздерді бір ай бұрын жұптаған екен естуімше, бірақ сол бір ай бойы сіз мүлдем дайындыққа отыра алмапсыз. Кәдімгі Мұхамеджанның басында өзі өлең болған жоқ дейді. Давлениесі көтеріліп, айтыстың уақыты қысып келе жатыр, бірақ өлең жоқ басында. Бір күні айтысқа бір екі күн қалған кезде Көктөбеге бір барып келді, сөйтіп квартираны іштен жауып, бір дәптерді қайтадан толтырып шықты дейді. Және сол дәптерді жаңылмай, мүдірмей сіңіріп алды дейді.
Ол рас оқиға ма? Рас, рас. Енді ол қасымдағы кісілер біледі ғой. Енді өзі ақындық деген бір бұлақтың суы сияқты ол кейде қайтып кетеді, кейде бүкілдеп шығады. Ол көңіл-күйге де байланысты, ол әртүрлі жағдайға байланысты болады. Тура сол сияқты Мелстің мықты ақын екенін білемін. Жалпы Мелсті бұрыннан іштей мойындағам. Себебі мен Мелс жайында 90-шы жылы Әзімбек ағамыздан естігем. Әзімбек көршім Алматыдан айтыстан келді. Әй, Мұхамеджан кел, басыма су құйып жібер, басым жуып алайын деп. Мен басына құмғанмен су құйып тұрғанда, бетіме қаратты, Мелс деген бір ақын шықты, Республика сарайын жарып жылдат деді. Ой, не болды деп ем? Осындай батыстың жігіті екен, ой, мықты екен деді. Маған Әзімбек ағамыз арқылы жеткендіктен мен сол оймен жүрдім ғой енді. Содан кейін Мелісте биіктей берді, агигагой деп. Содан айтсам деген кезде, бағанағыда қай жағынан келем, қалай келем деген кезде ойым бәрі шашырап кетіп, өзімді өзім жинай алмай жүрдім біразға дейін. Оның үстіне Әзімбек ағаның үркітіп қойғаны. Бірақ мен іштей рухани шығармашылық тұрғыдан дайынмын, бірақ нақты дайындыққа отыра алмаймын да. Нақты дайындыққа отыра алмаймын. Сөйтіп жүргенде өзімді бошалаған түйе ұқсап, осы оңға солға шайқалып жүріп-жүріп келіп, екі күн қалғанда болды енді ары қарай болмайды деп. Әлгі Мағауиннің айтатыны бар ғой, шабыт деген не дегенде, шабыт деген жылы суда аяғыңды етке тойып ап, аяғыңды жылы суға салып, қағаз қаламды қолға алып жазу деп. Сол айтқандай мен жаңағы жерде есікті жауып алдым да, кофе шайымды кіргізіп алдым да, екі күн ойымда не бар бәрін қағазбен түсірдім. Өз көп адам ойлауы мүмкін де, дайындық дегенде қағазға түсірген өлеңін сол күйі жаттап алу деп. Жоқ, ол калька ғой. Негізі баста тұрады, ол өзгере береді формулировка. Сөйтіп түсірдім, бір дәптер түсірдім, сөйтіп де сол бір дәптерді бір түнде жаттап алдым. Жаңағы ағаларымыздың айтып отырғаны сол. Сөйтіп кейін Мелспен шыққанда сол бір дәптер дайындығым бар. Бұл қай жылғы бұл? 90... Бұл 94-те болды бір айтыс. 94-те. Кейін 98-де болды. 98-де болды. 8-де Супердода болды. Абайдың 150 жылдығына сіз енді үлкен дайындықпен бардыңыз ба? Иә. Мелісінде келетін естідіңіз. Иә. Айтысқа бара жатқан Мұхамеджан Мелістің сол айтысқа келетінін естіп, Меліс көрін қаза берсін деп айтыпты дейді. Рас әңгіме ме? Жоқ, жай әңгіме. Өзі ақиқат пен аңыз қатар жүреді ғой. Кез келген уақытта сондай бір аңыз ғой. Ойлаған ба? Жастық бір амбициямен дайындық ұрып тұрған кезде. Мен өзі қай уақыттан бір артық сөз айтқан емеспін. Өзі әдеп сақтауға тырыстық, ата әженің тәрбиесінен, қонайыптың тәрбиесінен шыққасын. Бұл сөз болған жоқ. Жалпы артық сөз айтуға әдеттенбегем. Енді тағы бір айтысыңызға тоқталайық. Бұл 2002 жылы КАЗУ мен Қазақ ұлттық университеті мен Евразия ұлттық университетінің командалық айтысы. Сіз Алматының капитаны болып шықтыңыз. Қарсыласыңыз Дәулеткерей Кәпұлы болды. Бұл айтыс интернетке кезінде шыққан, кейін бір күннен кейін ба, бір сағаттан кейін ба, неге жоқ болып кеткенін білмеймін, жоқ болып кетті. Мен архивті алдырдым қайтадан, көріп отырдым. Жүрсін ағаммен де сұхбаттасқанмын осы айтыс төңірегінде кезінде. Қайсы екеуі бір-біріне теріс қарап отырған айтыс па дейді. Шын мәнінде записті қарасам, екеуіңіз бір-бірлеріңізге теріс қарап отырсыздар. Бір агрессивный айтыс болған. Неге олай өрбіт айтыс? Мен өз басым Дәулеткерейге бір жаулығым, ренішім жоқ. Неге дегенде, біз бір әлеуметтік желіде де, комментарийде... Кейін бір Фейсбукта айтыстыңыз ба? Фейсбукта да айтысып қоямыз. Жалпы бір қазақтың жігіті осындай болса дейсеңіз, мысалы оның ағасы бар ғой. Өте Тәттімбет ағамыздың мысалға шабандоздығы, оның малға мына қазақи жөнге жақындығы соның бәрі сүйсіндіреді. Ол кісінің анасын мен керемет сыйлаймын. Егеухан апамызды. Сондықтан өзі айтыс болғасын енді айтыста жеңу үшін немесе бір позицияңды білдіру үшін әртүрлі сөз айтылады. Тем более қазіргі оның үстіне осы кезеңдерде мен біреуге бір ренжитін жағдайда емеспін. Адам бойынан жақсылық іздеуге тұрсам, мен шын Дәулеткерейдің бойынан көп жақсылық көремін. Бағана айтқандай бір қазақилық деген нәрсе егер бір жұпар деп есептейтін болсақ, солар мысалы осы Дәулеткерейдің ортасынан, әулетінен, отбасынан аңқып тұрады да мысалы ана Есенгүл Кәпқысы бар дегендей. Бір тек дәулет қой. Енді ол тура сол кездерде қоғамда қазақ зиялыларын рухани бағытта бір-біріне айдап салу жұмысы жүріп жатқан кез болады. Енді айдап салып жүріп жатқан ол бір Дәулеткерейдің Мұхамеджанды күндісін зерттеп
содан келіп түйіндеп айтып атқан сөз емес. Немесе мен бір дінді діннің білгірі болып содан түйіндеп айтып атқан сөз емес. Жалпы қазақ интеллигенциясына жан-жақтан ауыз салып, және соларды бір-біріне айдап салып атқан бір күрделі кезең болатын. Сол кезеңнің біз құрбандығы болып қалдық сол кезде. Мынандай шумақ айтылды солай істі. Ой, қақ жолын жаратқанның сүйіп жүрмін. Мұқажан пенделіктен биік жүргін. Өткенде Орал барып театрда шариғат жайында бір жиын қылдың. Астанада Муз академияда зікір салған жастарға тыйым қылдың. Игілікті іс қылып ел аралап әрине жалпақ елді сүйіндірдің. Бірақ та Қожа Ахмет бабамыздың жолын жоққа шығарып қиын қылдың. Оның дұрыс ел әруаққа табын басын, баршаны бір Аллаға сыйындырғын. Сенен дартық білетін діндарлар бар, неге сонша асығыс түйін қылдың. Әй, дәл сондай шалағай, дәл шалағай, дәл сондай сен шалағай шешімдермен Мұхаметжан біздерді күйіндірдің. Кәдімгідей ашық фактілер болды. Оралда не істеп едіңіздер? Енді сол бағанағыдай ғой, елдің алдында мысалға, оны енді мен қасыңда отырдым, сен сол кезде сүйтіп айттың десең де ол бір құжат болып шығады да. Бірақ енді сен Жандарбек кеше бәлен жерге барыпсың, сүйтіп кетіпсің деген сияқты бір дәлелсіз сөз болғандықтан мен оған қатты мән берген жоқпын. Бірақ сол кезде өзі Қожа Ахмет Яссауиға байланысты, сол кісінің тұлғасына байланысты бір тартыстар болып жатқан қоғамда. Иә. Бірақ мен Дәулеткерейдің бірден тарпабас салғанына сәл іштей жиырылып қалдым да. Ойымды толық айтпай кеттім. Ал Шынтуайтына келгенде ол Жандарбек, ол жерде мәселе бас ашық қой. Жалпы Яссауиге баға беретін адамдар біздер емеспіз ғой. Ол сіз былай жауап бердіңіз ғой, жаңағы Яссауиді пенде ғой, оны қайдам, мен өзім бір құдайдың жолындамын дегенде, оны қайдам, ол под сомнением әлі деген сияқты қабылдап қалды да қоғам. Отырсың әруақпенен айтыстырып, бар деп бүгін айтамын оныңдамын. Яссауиге мен қарсы шыққаным жоқ, жалғыз Алла болған соң табынғаным. Яссауиде пенде ғой оны қайдам, мен өзім бір құдайдың жолындамын. Айқай ахау. Негізгі айтпақ ойыңыз не болды? Оны қайдам деген? Оны қайдам дегендегі айтпақ болған ой, жалпы сол кездерде Яссауидің төңірегінде Өңкей Емші Тәуіп Құшынаш жана Нұржан Төлендиевтің несінде интермедиясында айтылатын әңгімелер көбейіп баратқан. Былай айтқанда, Яссауидің атын жамылып, Яссауидің атынан жалған жолдар шығып, сүйтіп жатқан кез болатын. Шынтуайтында ол енді қазақ даласына, мына түркі өркениетіне исламды жайған, аты ғасырлардан ғасырларға кеткен тұлға ғой. Былай айтқанда. Сондықтан ол біздің айтарымыз ол жерде бір ақ нәрсе ғой. Бір құдайдың жолында мы деген нәрсені сыйынсақ та, табынсақ та, жәрдем сұрасақ та бір құдайдан сұрайық. Бір құдайдан сұрайық. Біз Абайдан сұрамайық, біз Қожа Ахмет Яссауидан сұрамайық, Мәшһүр Жүсіптен сұрамайық, Бекеттен сұрамайық, Бауыржан Момышұлынан сұрамайық, бір Алладан сұрайық. Ал енді Қожа Ахмет Яссауидің әлемі бар ма? Оны дәріптейік. Мысалға керемет сөз ғой енді. Ел жақсыда мен жаманмын. Өзге бидай болса мен сабанмын деген, өзіңді сындыр, өзіңмен өлгенше жұмыс жаса деп Яссауи айтып. Біз Қожа Ахмет Яссауиді құрметтесек, біз оның идеологиясын, айтып кеткен идеясын, адамгершілік принциптерін, мына бақытты адамдар менен бақытты қаланың, бақытты өркениеттің қазықтарын соған аманатқа қиянат жасамайтындай болу керек. Ал енді тек қана ол кісінің атын малданып, өзіміздің жаңа шалапула білімімізді Яссауидің атымен тықпалауға тырыспауымыз керек. Мысалға енді Досай Кенжетай сияқты адамдар бар. Мысалы Түркістанда. Вот Яссауи жайында сөйлесе, Досай ағам сөйлесе жарасады.
Себеби он сон зерттеген Яссауи танушы отымен кирип күлмен чыккан адамдар го энди. А казыр Яссауидин болмаса Мәшһүр Жүсүптин болмаса Абайдын атын ар ким пайдаланып өзүнүн бир түйгөн оюн коомго тыкпалагысы келет. Осы кез биз сол кездерде соган каршы болганбыз. Бүйрса биз осы Мухаммедчин агабыз менен Дәүлеткер агабыздын кайсын YouTube каналыбызда жарыялайтын болабыз. Көрүп пикир билдириңиздер. Биз азыр осы айтыс төңүрөгүндө әңгіме өрөтүп отурабыз. Ага, айтысқа шығасаңда Дәулеткер бірден тарпа басталған кезде мен жиырылып қалдым дедіңіз. Екінші бір сөзінде сен 6 жерден айлық алады екенсің деді. Ә, ер жігіт 25-те шоқ болады. 30-да орда бұзар от болады. Ұланы бұл ботанды күзетсеңіз, еліңнің уайымы жоқ болады. Халифадай ғұламадан үлгі алсаңыз, басыңызға батпандай бақ қонады. Қажы болған олдағы жаман емес, қорқатының жалғыза қақ болады. Молда болған олдағы үлкен сауап, аңға үлде тамағын тоқ болады. Қазмуды ғалым болсаң тіпті жақсы, құрғанда көйлегін көк болады. Айыпба алты жерден айлық алсаң, қонышыңнан бас алсаң дөп болады. Әй, қазағым бейнетті біз зейнет деген, қартайғанда пенсияң көп болады. Сол кезде шынымен алты жерден айлық алдыңыз ба? Енді ол бағанағы айтқанымыздай ғой, мен тыңған жоқпын, көп еңбектендім. Ол 6 жер шығар, мүмкін 8 жер шығар, мүмкін 4 жер шығар, дәл есімде жоқ. Бірақ көп жерлерден со еңбектеніп табыс тауып жүрген кезіміз. Мысалға жаңа Казгуде айтыскерлердің кружогын ұйымдастырып, со жерден жалақы алып жүрдім. Президенттік оркестрді ақын боп өнерімді көрсетіп, ол жерде алып жүрдім. Университетте өзімнің штатым болды. Сол сияқты дүниелер болды. Бірақ негізінде ол бір масқаралайтын немесе елдің алдында айып қып айтатын нәрсе емес еді. Ол адал ақшаң. Сенің еңбегіңмен тауып атқан дүниең. Сен мысалға 6 компанияда акцияң болып, содан табыс тауып отсаң, сен қуыс оңбағансың деп айта алмайсың ғой адамға. Сол сияқты ол кезде әлі со 2000-ші жылдардың кезінде әлі нарық қоғамға толық кіріп болған жоқ. Адамдар әлі байға деген көзқарас баяғы кеңестік кезеңнің дүниесімен келе жатқан, біреу көп айлық алса қуыс сияқты, біреу көп табыс тапса жаңағы қайырымсыз сияқты көрінетін бір кезеңдер еді ғой. Ол Дәулеткерейдің жаңағы айтып атқан сөзі сол. Өйткені неге? Себебі оған дейінгі ақындардың көбінің айтатын әңгімесі, күнімді көре алмай жүрмін, жағдай болмай жатыр, ішіп кетіппін, я болмаса әйеліммен ұрысып қаппын деген сияқты шығармашылық адамдарында бізге образ солай қалыптасты. Әйтпесе бізге Толстой сияқты өзі дворян болған еді, өзі бай болған еді, Абай сияқты үш қатыны болған еді, бай болған еді деген сияқты образдар жойылған еді біздің санамыздан. Біздің санамызда талантты адам ба, ол бағаланбайды. Ол әділетсіз көшірайды, ол оңбаған болады дегендей нәрсе болып тұрған. Аға, айтыс тарихында неше түрлі қол соғуларды көрдік. Ерге Асқаровтар орнынан отырғызып, тұрғызып, қол соқтырды, жүріп қол соқты, тұрып қол соқты деген сияқты. Осы айтысты көріп отырған кезде Дәулеткерге берген жауабыңызда халық бір ерекше қол соққан. Неге дегенде бірінші шумақтың аяқталуына, аяқ-аяқ естіген кезде қол соққан, сөзді бір қорытып алған, бір 2 секундтық пауза ұстап, қайтадан қол соққан да. Сонда сөзді өздерінше бір ойдың елегінен өткізіп барып қайта қол соқты ма деп ойлаймын мен өзім. Жауабыңыз Құдайдың беріп тұрған несібесін Құдайдан күдер үзген көре алмайды деген бір ондыққа деген жауап болған сияқты халықтың көңілінен шықты. Қадырын Құранның да білген жанмын, иманмен бекітемін іргемдер күн. Халиф Алтай қорында жұмыс қылсам, Құдайдан сауап іздеп жүрген жанмын. Ел жұртына жақсысын ер арнайды, ал оған Дәулеткерей арандайды. Ішімде не жатқанын білгенде ақ, сыртымнан тон пішумен табандайды. Елге қылған қызметімді көре алмастан, сөз қылады жақсы мен жаман жайлы. Құдайдың беріп тұрған несібесін Құдайдан көтер үзген көре алмайды ау айқай аға. Ай, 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 ай
дайын болған заготовка ма әлде сол жерде суырып салған сөз бе? Өйткені шын мәнінде көп жағдайда жақсы ойлар айтыстан кейін келіп жатады ғой. Бүйтіп айтуым керек деген сияқты. Мынау сөйтіп айтуым керек деген нәрсе сөйтіп айтылды да. Иә. Енді бұл Құдай көе сөйерде айтылған сөз. Оған дейін ойымда болмаған сөз. Дәулет Керемен айтыстыған мен неге Құдайдан күдерізген көре алмайды дедім. Насихат ретінде айттым бауырыма. Жалпы қатты кетпе. Сендер бір адамның мысалы даже тіптен кейде бір адамның бір қателігін біз әңгіме қыламыз ғой. Ай бір 10 жыл бұрын деп. Ғұламалардың сөзі бар екен, оны мұнда кездестіріп отырмыз. Адамның қателігін көп сөз қыла бермеңдер, себебі қателігін көрдіңдер, тәубесін көрген жоқсыңдар дейді де. Оның құдасы, күнәсі, біз көрген қателігі Алланың алдында кешіріліп кеткен болуы мүмкін де. Сондықтан біз көп жағдайда бір адам бір жерде қателігін көріп қалсақ, бір жерде бір ұнамайтын нәрсесін көріп қалсақ, өмір бақи сол позицияда қатып қалғымыз келеді де. Бұл қазақ баласына жараспайды. Сол себептен мен жаңағы насихат ретінде Дәулет Керейге айтқан болатынмын. Жалпы олайсыз көріп отырған адамдар бір бұған дейінгі бір даудамайлар бар ма, бітіспеген бір әңгімелер бар ма деп ойлайды да. Негізі өмірде бір ол екеуміздікі емес, ол қоғамның тартысы еді. Қоғамның тартысы. Ол сол кезде болып жатқан қоғамның тартысы болатын. Жақсы. Алматыда өткен бір үлкен айтулы айтыстан кейін айтыс жалпы мемлекет тарапынан қара тізімдегі өнердің қатарына кірген болатын. Тіпті айтысқа саяси тұлғалардың өзі қорқып немесе демеушілер бір ақша бөлсе мен де қара тізімге кетіп қаламын ба деген сияқты қорқатын бір дәуір болған. Екі жылдай айтыскер ақындар эфирге шықпай қалды. Сол екі жыл өткеннен кейін сіз айтысты ұйымдастыруда өте бір белсенді болдыңыз. Басқасында болдыңыз. Сол кездегі Нұр Отан партиясына кәдімгі айтыс туралы жобалар дайындап апарып ұсындыңыз. Біз де қатыстық ол айтысқа. Тіпті естуімше сіз жаңағы асабалардың да бір одағы құрылып той томалақта айтылып жүрген бір бейәдеп анекдоттар болмасын немесе бір анайы ойындар болмасын деген сияқты асабалардың да одағын құруға байланысты мемлекетке жобалар өткізген екенсіз. Кейін Жүрсін Ермановпен бір арнада бір толқында жұмыс жасай алмай қалдыңыздар. Ол айтысқа қатысқан біздің өзіміз кейін бір қара тізімге еніп кетіп мыналар айтысты менен тартып алайын деп жатыр деген сияқты. Білмеймін енді ол кісіге біреу солай ақпарат жеткізді ма, мыналар сіздерге қарсы бір ұйымдасып жатыр деген сияқты. Неге бір арнада жұмыс істесе алмай қалдыңыздар? Енді бұл әңгіменің өз басы бар аяғы бар. Өйткені Жүрсін ағамен біз сөйлесіп бәрі кесіліп пішіліп нүктесі қойылған дүние ғой енді айналып келгенде. Бірақ бір ауыз еске түсіріп өтетін болсақ, сол кездерде бір айтысқа қырын қарап Жүрсін аға қатты қиналып жүрді. Қатты қиналып өзі қаржыны қайдан табарын білмей тіптен сорыс қоры да келіп қолын созғысы келіп сөйтіп жатқан кезеңдер болды. Осы кезеңде өзі Алла сәтін сап елбасы үлкен қажылыққа барды да сол қасиетті Меккеде мен елбасының қасында болу сол кезде маған нәсіп болды. Сөйтіп сұхбаттасып отырғанымызда тұңғыш президент менен айтыс жайында сұрады. Сосын сәті келгенін түсініп мен сол жерде айтыс жайында бір жарты сағат жалпы айтыскерлердің аты жөнін, жақсылығын, Жүрсін ағаның істеп жатқан еңбегін, айтыстың осы кезде төтенше жағдайда қолдауға мұқтаж екенін бір барынша жүрегіммен, ет жүрегіммен айттым. Сонымен елбасы бәрін тағы да қосымша сұрақтар қойып алғаннан кейін болды айтыс мәселесін шешеміз, менің өзімде де бұл пісіп тұрған нәрсе еді деп тура сол қажылық сапарынан келген бетте мемлекеттік хатшы Тәжинді шақырып ап тапсырып және Нұр Отанның сол кездегі басшысы Бауыржан Қыдырғалиұлына тапсырды және сен енді осының маған қолдауыма тікелей себепкер болып отырсың Мұхамеджан, сендер Бекболатпен бірге басқасында болыңдар деген тапсырма келді Тәжиннен, Бауыржан Қыдырғалиұлынан. Соменен біз елбасының қолдауын алып құзырлы адамдарға тапсырып кете қоюға болушы еді, бірақ жаңағы кісілер бізді көмектесіңдер дегесін біз сол жерде болып қалдық. Бірақ алғашқы айтыста Жүрсін аға бола алмай қалды, себебі Швейцарияда ұл қыздарымен жүреді. Сөйтті де елдің көзінің алдында біз бір Жүрсін ағамен бөлек сияқты болып көрініп қалдық. Жүрсін аға сапарда болғанына байланысты алғашқы айтыста бола алмай қалды. Сөйтіп ары қарай енді өзіңіз білесіз ғой, ондай адам бізде жоқ емес. Өте жоғарғы идеологияның басында отырған азаматтар ортаға от жағып жіберді. Міне діндарлы адамдар келіп айтысты алып кетейін деп жатыр. Жүрсін аға сіз забортом қалып бара жатсыз деді. Бізге келіп Жүрсін ағаң әні КТК-да сені жамандап жатыр деп ортаға от жағып жіберді.
Sosun sol ek ortada jurnalistler jan jaqtan oybay mine dindarlar aytıstap koyayın dep atır eken dep ne qıldı. A menin aytısqa çıqqanday el qılatınday bötön oyun bolğan joq. Sol günü men Jursun ağa şaup bardım. Oybay Jursun ağa onday oy da joq, niyet de joq, min istey beriñiz. Biraq men el basının aldına deyin barıp osı qoldawdı alıp keldim. Sonduktan ar qaray özüñiz iye bolıñız, biz qajet bolsaq kömektesek dep Jursun ağam da birden tüsündi. Сөйтип Jursun ağanın үйіне барып, Бақытжамал апамыздың етін жеп, сол мәселенің толық нүктесін қойған болатын. Себебі неге? Шымшық сойса да қашап сойсын дегендей, осының отымен күрім, отымен кіріп, күлімен шығып атқан, бұл Jursun ağanың қолынан келіп тұрған тірлік қазіргі уақытта. Енді көзі тірі ғой, мына ел басымыз да білет бұл жағдайды, басқа адамдар да білет. Бұл өзі айтыстың осы мемлекет тарапынан кенже қалып тұрған кезде қолдау табуы сол кездегі бір тарихи сәттер болды. Себепкер болдыңыздар тікелей. Тікелей себепкер болдық. Енді оны барлық жерде айтып жүрген жоқпыз, бірақ бүгін айтыс жайында әңгіме болғасын, бұны айтып өтуге болады деп ойлаймын. Түсінікті. Аға, бірнеше ақынмен болған айтыстарды шолып өттік. Айтыс сахнасында да, сахнаның сыртындағы да оқиғаларды шолып өттік. Өткенде Майк Тайсон мен Рой Джонстың бір қойылымға ұқсаған бір жекпе-жегі болды. Екеуіне әжептеуір ақша төленді. 6 раунд па, 8 раунд па бір бокстың үлгісін көрсетті. Бірақ бәріміз кәдімгідей Майк Тайсон рингке қайта шығатын болды деп, сол эфирді тіпті тікелей эфирді сатып алып жатқан адамдар да бар, барып көргендер де бар, Қазақстаннан аттерлетіп. Сол сияқты айтыстан кеткен Мұхамметжан Тазабековтің не Меліс Қосынбаевпен, не Бегар Шойбековпен Республика сарайында қайтадан жекпе-жегі болуы мүмкін бе? Болған жағдайда ол қанша қаражатты талап етеді? Сіздің айтысқа келуіңізге, мысалы, мынандай суммасы келсе, мен бәлкім ойлап көрер едім. Ұйымдастырудың қаражатын айтып отырсың, марапатын айтып отырсың ба? Сізге берілетін қаражат. Егер маған осындай гонорар төленсе, мен қайтадан жаңағы квартирадан іштен жауап, бір дәптерді толтырып, дайындалып, бағыма келетін едім деген сияқты бір сумма бар ма дегенім ғой. Енді бәрі мүмкін. Себебі ақындық деген ол адаммен көрге бірақ кететін дүние ғой. Мен Жамбыл атамыздың бағы 70-сінде жанған жоқ қой, 90-дан кейін жанды ғой. Сондықтан енді алдымызда не тағдыр күтіп тұрған білмейміз, бірақ бәрі мүмкін. Мүмкін айтысатын күнде болатын шығар, мүмкін халықтың алдына шығып үлкен өнер көрсететін күндерде келуі мүмкін. Енді ол ұйымдастырушылар менен қолдаушылардың жомарттығына байланысты ғой көп нәрсе. Қазіргі заманда миллион берсең көп демейді, 10 мың берсең аз демейтін сондай бір ортада жүр ғой дүниелер. Сондықтан енді ол оның марапаты басқа дүниені ол халықтың ықыласы мен қолдаушылардың жомарттығы шешеді ғой. Біздің айтыстырайық бағдарламасының әртүрлі айтысқа жанашыр демеушілік ағаларымызда көре деген оны елдің ішінде естіп жүрміз. Алла қаласа сол кісілер бір демеушілік танытып қалып жатса, Республика сарайында Мұхамметжан Тазабековтың тағы бір айтулы ақынмен жекпе-жегі болып қалуы ықтимал екенін ағамыздың өз аузынан естіп отырмыз. Аттан түссеңіз де өзіңізден түспеңіз аға. Сіздің айтысыңызды көргісі келетін жанкүйерлер өте көп. Дүбірлі думандарда, мерейлі мерекелерде кездесе берейік. Аман жүріңіз. Аумин. Иншалла.